진상리도 인하신 샵사용리도 жалғыз Ой, бля, актив болар, Неше тастамадым ғой әлі. Құдырат Айтбаев, ассалаумалейкум, братан. Че там? Құдырат бәрі зор, Сафар, молодец вообще. Дәуран, вообще айырып тастадыңдар. Так, бомба. Молодец. Так, жігіттер, бәрі зор. Молодец вообще так. Әр жерінде бар ғой. Турнир қашан? Турнир, білмеймін. Турнир емес, прак қой қазірде. Турнирге, вообще так басқаша дайындалу керек. Мен ойымдағыдай болмайды турнирге. Дәуран, молодец, Дәуран. Шүкір жігіттер, бәрі зор. Қалайсыздар, амансыздар ма? Құдырат Айтбаев, ассалаумалейкум, одан бәрі зор. Уалейкум ассалам. Ендігі өткен баршаға ассалаумалейкум жігіттер. Сафар, ребят, брат, қалайсыз? Шүкір болады, Сафар. Дәуран, PUBG, ассалаумалейкум, брат. Қалайсыз? Шүкір, Дәуран, молодец, рахмет сағанда. Құдырат Айтбаев, бүгінгі ойында үміт. Бүгінгі ойында сіздерге үміт жігіттер. И маған жақсы шарқылау бұйырсын, жақсы атқарсақ. Как будто той басқаратындай болдық қой. Қарлпап PUBG, қалай брат, шүкір. Турнир қашан? Турниріміз әзірде прак болады. Лайк баспаған. Анау ЛГБТ-ның байрауы, Дәуран PUBG. Молодец. Сенге үміт. Әмеге үміт. Дә, Сафар. Молодец. Әмеге үміт жігітер. PUBG. Прак 9-да ғой, Прак 9-да, просто так. Оған дейін балаларды как тренироваться сете ойындым ғой. Как бір-біріне визит басады бә. Жігітер, тайын клан игрокалар осы. Давай визит басаймыз. Көрейік бір ойынларын. Прак 9-да жігітер. Обязательно. И одан алдын 2 арена басуға полный уақыт жетеді.
Так. Так, жігітлер. Так. Что там? Террором. Террор. Террордың ойыны кім біледі, қандай дәрежеде. Командасы жоқ екен бля қазірде. И Каспен отстратник. Я. Так. Так, жігітлер. Так. Кім бар. Мани PUBG. Звер. Қалай, бро? Шүкір болады. Мани, қалайсың, аман ба? Бәрі зор. Қалпақ PUBG. Брат, дружба аласыз ба? Қашан дружба алмадым. Всегда қабылдаймын ғой, жігіттер. Дәулет Абдукадиров. Салам алейкум, брат. Уалейкум ассалам, жігіттер. Ассалам алейкум. Давай бүгін ерте ғой. Аз өзінің уақытында осайым, жігіттер. Просто как ертегірек отырыппын, таярланып. 9 апрак, жігіттер. Как? Қалпақ PUBG. ID берсе, қазір ID беремін. Ассаламу алейкум, братан. Денсаулық, терең байлық. Жасыр, молодец. Вообще так. Бомба, вот денсаулық как. Қалайсың өзің? ID берсе, братан. ID 54 27 29 21 65. Және айтамын. 54 27 29 21 65. Так. Ярпа бізде де 51 мың сом. 360 түседі ғой. Да, бомба ма? Қалпақ сыйлы деп жасап отырамыз. Да, жігіттер, давай қалпақ сыйлы.
Жасыр вообще молодец. Сен тоқтамадың. Сен модерсің өзің. Сен Қарлпақстан телеарнасының телеканалының Киберспорт телеканалының модерсің. Так. Ойбай. Басып алдым ғой. Жігіттер, дауыс саз бәрі зор. Яқта просто так общение қылып жатсам, сөйлесіп отырсам, естілмей қалады жігіттер. Бәрі зор ғой. Так, бәрі зор.
Нурек пен жаңа Нияз лобби корректор. Ассалаумағалейкум жерлейін деп отқандарға қарапақ сыйла. Так, ассалаумағалейкум. Қалайсыз, жақсыз ба? Семсек, че там? Келдің бе? Қалайсың? Бүгін ерте бастадық ауа. Жігітлер, ассалаумағалейкум Қарапақстан. Давай лайкларды как басып отырамыз, иә? Бүгін ерте бастадық. И потом біреулерді как бірге бір или екі жіберіп ала қояйын деп бірақ шекем, иә? Масаған долмайтын. Так, альпапа джем, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам жігіттер. Давай лайкларды үйтіп тұрамыз. Бүгін так жаңа жылға жақын жаңаша прак. Так басқаша. Тек көтерген кайфпен как четкий пасаймыз, иә? Бомбаға бүгін. Бомба прибей ма? Прибей қалай жігіттер? Баға береміз. Ассалаумағалейкум, братан. Қалай денсаулық, терең байлық? Терең байлық емес зор, емес орында денсаулық. Маған бір адам топ беріңдер, сен қақтың топ бере ме? Яй. Так.
Да, молодец жігіттер. Рахмет қолдау талғаныңызға. Давай тоқтатпаймыз, иә? Бүгін вообще так 500 лайк жинап тастайық, иә? 500 жинай аламыз ба? Салам алейкум. Тимур, PUBG. Зор. Қалайсың, амансыздар ма жігіттер? Ойнай алмайтын адам. Ойнай алмайтын деп білем бе? Так. Жодан, семсек не өшіп жатсың? Жодан, не өкіліп отырсың мәне? Қазір біздің баламен атсасың яқшы ма? Ой. Так, жігіттер, менің командам игрокмен как дәрежелерін білмеймін әлі, бірақ террор неше мәрте жауап тастаған. Одан кейін как просто так по кайфу ғой. Атысатын бір-біріне мас жаңартылым бір себептерге көре ғой. Неге? Не өкілу, как? Дұрыс. Жігіттер, міне. Так. Бірге бір көреміз, е? Неверде? Энкеспенен. Яқ, энкес емес. Кәспенен. Так. Давай жігіттер, 300 емес, 500 маң қылып сияқ жігіттер, давай. Сізден қолыңыздан келеді, мен сенімдімін. Так. PUBG Mobile. Салам, жігіттер, қалайсыздар, амансыздар ма? Давай кіріп атқанлар. Абдуше, как асықпай арқайын бір ойын көріп. Так. Жігіттер, конgrats қарапайым қарекең. Хэр виз кәс. Бірге бір. Жас балалар игуам. Ё-моё. Кәстен мат шығып атыр. Ана едіге дегенім террордың мат шығып атқан игрок. Едігенім практа. Нормальный ойын көрсетіп атырыпты. Реакция зор. Игуам кішкене болды. Так. Бірге бір. Кім менен атысып атырыз? Мен атысып атқан ғой. Так, біздің клан игрокі менен. Congrats игрока. Қарапайым қарекең клан игрокі менен. Congrats 2-1. Congrats
Зүр. Көрдік қой жігіттер, террордың да қайтып ойнайтын. Так, былай апарамыз. Қайтып барады. Ё-моё, едігенде ойынын білеміз жігіттер, ә? Қайтып ойнайтын. Біреулер біледі, біреулер білмейді. Давай көреміз. Да, төртке бір, Жоза. Сухой мане, мен де ойнайын. Сен ойнамайсың. Сер эксклюзив па, бот. Сергез, артынға өзіне стоит соперник табу керек қой. Как? Карпакса, давай поддержкет отырамыз. Жас балалар, как жас игрок емес біздерден. Келешек солардың қолындағы жігіттер. Так, кетте болса мотивация болсын, ә? Давай толтырып тастайын чатта, келіп олар да көреді, ойын ойнайды. Ойын ойнап болып көреді. Так, террор шаққалаға кетіп. Бұлай өтіп жатыр. Как, жігіттер, алдына айтуымыз қиян, едігі де күшілі игрок. Себебі менің өзім игрокым. Бірақ террорда күшілі, сол үшін. Так, жаңа отырдым жігіттер, нормальный соперниктер талмадым. Террор үшін. И қарасам біздің игрок кіріп қалды. Давай бастайын. 4-ке 3. Ұтылғанда ешіндегі жоқ жігіттер. Просто по кайфу. Сонша күннен бері айтып жүрдім. Мына клан как визит бастайын бір-біріңіз қабылдасаңыз давай ойнаң дедім. Ешкім айтпадыңыз. Так. 4-ке 4 жігіттер, да? 4-ке 1 еді. Уже камбэк. Бұрамыз. Террор. Қарылып басыла, да, жігіттер, давай, террор маған стоит қой дейді. Как террор ойнап болса енді, ендігіде саған басқа игрок табамыз. Так, 6-4. Бекарға баста шотлар алмаған екен террор. Еще және алдыға өтіп отырыпты. Так, congrats, весь қарапайым қарекең. Как клан игроклары и өздерінің қолында абырой. Зор. Жетіге 5. Меніңше, как конкретно стоит бір-біріне. Болды, кірем мен қазір. Кім, жайып шет асық па? Үлгереміз бе? Я, үлгермейміз ғой. Уже 5 минут, уже су таусылу керек. Таусылғаны сразу прокачалады, жайып шет. И прак таусылғаны ең, по душе. Сен кланың мен конкретный ойын таусыламан дегенше визит бастап қой. Сегізге 5, екі достойный, вообще, тоқтамай жатыр ғой. Да. Жақсы. Болды. Бірақ атайлансаңыз болады жігіттер. 5 минут қалды. Мен сен бір ставкаға атсаман. Жорам көтін тегенмен де. Кім, инсейн. Жайым жеттің, ә? Жайым жеттің көтін тегенмен. Лобби қашан Эрангел. Да, жігіттер. Не ғой, Эрангел. 9-да. Күндегі уақытта 20 абонелер. Ешкім ойнамайды ғой, айтып болмайды. Конкретный тастап қой, подруски есат жоқ, как просто по кайфу ойнаймыз де, стримде де. Конкретный айтып болды. Да, сен вообще так опасный болып кетіпсің ғой, ә? Үндемейді, айтпай етік жіберейін деп тұрсың ғой сен, ә? Да, көреміз, сен нөмірейін ба. Давай, визит тұрсың. Как? Террор.
Не болды едіге де шаққан бетон игру еді ғой. Кайф жүр ғой мына террор қоңыратқаныңыз. Едіге сонша адам қарап тұр. Позор қылма енді өйтіп, ей. Не болды деп тұр ғой. Давай жігіттер, ә? Кеше стрим өшіп қалған ғой. Ауа, өшіп қалды. Как? Чуть-чуть заттар болды. 57. Едіге пушқа қорып өтіп жатыр ғой дейді. Білмеймін ғой. ТДМщик емес па дедім. ТДМщик еді. Что-то білмеймін. Енді болды, ашулап, өкпелеп. Енді болды енді. Орылып қалғанда өкпелеп. Көтірсіп қалды енді бұл. Өзім бір әчкім ол. Біздің кланның игрокі. Мен білемем оны. Енді өзіне келе алмай жүреді. Кімсің сен, ей? Термал дейді. Инсейн, как? Кешке қарай жаңа болсам, сен 3-ші карта топ алды дегеніңізге, как? Сіздер айтсаңыздар, сенемін ғой? Да, блядь, вообще так стрим. Программа үзіліп қалды жаңа стрим отқан уақытта. Содан кейін көре алмай қалдым. Молодец, кеше 3 карта топ не алған болсаңдар. 3 карта болды кеше болғаны. И соны жуып, бүгін бомба превью, бомба не қылдық. Жігіттер, телеграм группада не бар? РП акция батырыпты, 10 РП жігіттер. И телеграм группаға 100 адам қосасыздар, и бір как место аласыздар, как орын занятесіздер. Қанша 100 адамның неше рет қоссаңдар, сонша занят. И сол қанша занятленген орныңызға мүмкін 200 адам қосып, 2 РП тұтып кетуіңіз мүмкін. Мүмкін 500 адам қосып, 5 орын занятлеп, как 5 цифр аласыздар ғой. И сол 5 цифрға hem как 5 РП шығып кетуі мүмкін. Мүмкін парғы жоқ жігіттер. 5-еу түссе 5-еуінен беремін. Именно бір адамға. Соң үшін жаңа жылға өтер кешесі жігіттер, как сол күні тапсырамын. Сіздерге жаңа жылға сауға ретінде 10 адамға 10 РП, как. И жаңағыдай қосқан үшін жігіттер. Соң үшін жігіттер телеграм группада актив боламыз, ә? Так. Жігіттер, как, дайынбыз ба? Нормально, как бастық. Сәке қалаймыз ма? Сәке зор, мен самурай. Молодец. 1-1, қарылып ақсада. Да, давай жігіттер, қарылып ақсада толтырып тастаймыз, ә? И модер, күнде бір адамға мындай беріп алыпсыз жігіттер. И жасыр күнде қарылып ақсада тыңған жоқ еді. И алды, қарылып ақсада деп, как модер беріп жіберді. Прям, молодец. Жігіттер, давай актив боламыз, ә?
Лобби бар ма? Бүгін как зритель бәрі зор. Так. Так. Бәрі зор. Ал, друзьяны ал. Сен друзьяңды алып маған платный, Я саған платный ма, как сондай. Кидіргі, бля. Еманы бір адам алыныр деген, сенген алдым. Модерн деген не, брат? Модерн деген Қарбақстан киберспорт қолдау телеканалының бақылап барушысы боласың. Так. Қадағалап тұрасың адамдарға. Не жазып отырыпты деп. Жігіттер, 9 болды. Давай прогрессиямыз, 3 мәрте жаздық қой. Лап бершіш, оқып, что за отец. Уже 3 мәрте жаздық қой. Руслан Бейсенбаев. Да, лобби бар ғой қазір 9-да ашамыз деп жатырмыз ғой. Руслан Бейсенбаев. Оқымай кеттім бәне. И так, уже практан басқа говорить еткен жоқпыз ғой. Руслан. Или еспей шығарсың өзің. Қазір ғыма ашым керек, уже 02 болып кетті, 2 минут кетті. Давай мен ашам. Жігіттер, міне прак, миллион тем қане, миллион, бля. Жасур Нагметов, мен миллионды вообще-то көрмей атпан бар ғой. Соның үшін актив, вообще-то актив командаларын орнына алмастырыптан. Давай актив болың местерге, как ертең сразу өзгет жіберем тағы. И менде вообще-то привык идея деген тағы қоя. И күнде жаңаша қыламыз. Соның үшін активлік класслар жігіттер. Мен даже как анерде 13 КП-ны как мәлім себептерге алып тастадым. Өзіме сөйлестім ғой. 13 мысалы актив төмен кетті и алып тастадым. И ода тұрған гәп жоқ. Пракқа кіре бересіздер. Мысалы кірмейсіздер деп жатқан жоқпын жігіттер. Актив боласыздар и активіңіз орнына как басқа команда. Қайсы команда активірек болса жігіттер сол кіреді. Ред сквад сыйла. Ред. Редтің бля. Және бірге актив болсаңдар кейінгі не қамыз. Себебі мен как Редтің аватаркасы осы оймайым келмей қапты, бірақ актив молодец, 2 күн аяқ жібердіңдер. Жігіттер, актив план орнына не қылып миллион так көзге ілмеді расы бар ғой. Миллион деп аяғыларда аты шығады еді. Вообще так. Фул 4 адам шықпай жатсыздар бар ғой. Анық рас па? 4 адам жоқсыздар и потом алып тастадым жігіттер. 4 адам жоқсыздар. Қалай мұн бір клан ойнап отырыпты деп айта аламын ол кезде. Ол өкпелейтін зат емес, актив боламыз, болды. Ой, мен мынандай зат ашып жүрмін ғой, болды. Винсыма қойып тұрасың. Так, езіліп көрдік. Соң үшін актив болу керек, арқайын болып қалмау керек, жігіттер. Бірақ ода тұрған гәп жоқ, біреуді не тұрғанға қарап. Сіздер актив болсаңдар, өзім тауып алып, өзім қойман. Даже КК, HP-лардан даже сұрағаным жоқ, маған аватаркасын өзім тауып алып, өзім қойып жібердім, да? Так, әммеге кірсе болады жігіттер. Адам айыру жоқ. Давай үлгергендікі. 559, 4022. Әммеге болады.
Неге әменекі қоқырайды. Просто так, біреуі актив болғанлар үшін. Екінші ойын. Айде. И как лишний затлар естіп қалсам жігіттер өкілемесер. Қарқандай не үшін? Претензия үшін. Алып тастау хақым бар. Пароль. 1. Старт. Старт. Не зат? 21. 18. Еба чаққан, Эрангел картасы. Бірінші ойын. Так. Да, ютубтағылар жігіттер өз тастап қойпан. Давай кірем шаққан бұл. Сіздер үшін жігіттер бірінші тастап қойпан. Давай шаққан болам жігіттер. И уже 7 игрок мен шақырмасам да келді. Да, актив. Именно сэр актив екеніз білдім. Тдм Эрхан, Хромбак, Цезар, Тям, Ред, Тям, как? Ред, молодец, Excel, Hugo. Так, болды. Мен как ютубымда неден бас жақта кім актив екен біліп отырмын. Молодец. Рахмет. От души. Неге екінші ойын? Бірінші ойын ғой. Не болатын көп. Неқа екінші ойын деп жүрпін ғой, тупа. Блядь. Так, жігіттер, әммемеге үмітлеп қаламыз. Давай. Бірақ айде екінші ойын. Как? Екінші ойын бесін, бірінші ойын еді ғазас көттім. Давай, жігіттер, әммеге үмітлейміз. Жақсы ойын көрсетіп несіп етсін. И по кайфу ешкім ешіп бермек үшін жігіттер, давай. По гарантиялы оламыз. Лайк басып, еместерді қолдап отырамын. Молодец. Red Full Squad. Жігіттер, әммеге үмітлеп. Тимур, PUBG. Ма, адуши жігіттер. Сөйтіп адуши. Сөйтіп үмітлеп отырсаңыздар, жігіттер, и өзіңізге ем қайтып келеді да, озат. Ассаламу алейкум, брат. Жасик, PUBG. Уалейкум ассалам. Че там? Амансың ба? Зор ма? Денсаулығың терең бойлығың. Бәрі зор бізде. Так. Жігіттер, тек превью актив командалар қостым жігіттер. Превью бомба так бүгін. Бәрі сілер үшін жігіттер. Так, ассаламу алейкум, брат. Қалайсыз? Стримге үміт, игрокларға мазы болу ойын тілейміз. Яна влог. Тән болды жігіттер, бұл тілектер. Давай, үміт жігіттер әмеге. И уақыт 7 минут. Как? Кіртеміз.
Да, әмеге мазмұн ойын тілеймін жігіттер. Да, сimo топ-тонық как таза ойын көрейік. Бір-біріге құрмет етіп, ләжізі құлақ деген заттар болмаса. Давай. Жүзіне кремс. Орын аз. Тезес как толып қалacak. Как капитан кик. Неге капитан кик? Как Цезар села, да? Цезар села жігіттер. Ондай игрумыз бар ма? Цезар PUBG. Цезар емес? Цезар шығар? PUBG. Паки, доля. Үмет әмеге, да, жігіттер, давай. Үметте отырамыз бар шеге, жақсы ойын көрсетсін. Баки, доля, как өзіміз игрок бәрі. Баки, долядан жақсы тілектер болды қазір. Крот, PUBG. Каптан кик. Неге? Өзің игрокың ғой. Крот. Енді басқа каптан болса білмеймін. ОСФ, Янсен, так, мынандай бәрі бар. Неше атты, ақыр неше атты. Так. Құдай қаласа жақын арада PUBG қайтаман сағындым ойынды. 5 ай болды ойнамағаныма. Енді влог. Кеше жақында жүрген ғой, бірақ та қойшы. 5 күн болды десе, тым болмаса. Өтірік болып кетті ма? Таза өтірік, 5 ай болды. Қалпақ сыйла деп жазып отырамыз жігіттер. Давай, жігіттер, қалпақ сыйла. Лайк басудан ұмытпаймыз, Давай, бүгін 500 лайк. Изи жинап тастаймыз, лоббидің паролін тастаймын ма? Как, лоббидің паролін тастамай ма? Террор, тастап отырсыз ғой міне. Че за, ұйықтап отырсың ба не? Ұйықтап отыр телеграмда. Сонда бар. Жоқара закреп етіп қойыппыз ғой. Че за? Не тупица, жігіттер. Не тупица, жігіттер. Әрімейміз, алырамаймыз. Так. Аккаунтта басқа біреу ойнап жатыр. Сондай ма болады. Hugo села. Давай, Hugo. Болды. Hugo эксклюзив деген, Так, Цезар кеп кеатыр Цезар, тұрып қалдың ба, Цезар? Ойлап қалдың ба?
қайсы қонақжай осы екен деп. И миллион командасы деп миллион ажелдегі игрокты байқаймын болды. Басқа игрок көрмедім, рас па жігіттер? И миллион командасы кланның аватаркасы жоқ деп жатыр, маған жалпы істеп отыр, как актив төмен болса как не үшін қоямын? Брат, осы күнге дейін кемінде 2 турнирде болады деген ғой дейді. Үзіліп қалды ғой стрим. 3 күн бе 4 күн бе стар. И восстановление өзімізге келдік, өзіміз как формат тұрып жігіттер. 30 күнге дейін қаламадық. И оның орнына жігіттер, қазірде турнирді білмедім. Турнирден тездетеме әлі болса жігіттер. Бәрін бірден қылуға аңсат емес, и проекттан апаруға аңсат емес, бәрі бола ма деген білмеймін. Қосылғаннан шаршап қалып қалып қалатын жігіттер. И ол кезде как кайфты боламын ғой ойын, как стрим басқарып отырған жігіттер. И мынандай. Бірақ Star PUBG біздің Telegram каналымыз, группамызда, Telegram канал емес, Telegram группамызда не батырыпты? 10 РП ойнатылып отырып жігіттер. Мен сіздерге өзім сан беремен, соға как бір санды елестер жігіттер, и соған түсіп кетсе РП, сол РП-ны ұтып аласыздар. Мүмкін 10 сан алып 10 РП-ны өзіңіз ұтып кетесіз, білмеймін, маған фарқы жоқ. Ұтқан адамға беріледі, қайсы цифрға түссе сол алынады. Оның шарты мынандай жігіттер. 100 адам қосасыздар, бір местін аласыздар, елестер жігіттер. Орындар саны шектелген жігіттер, давай асығамыз Telegram группада. И біреуіңіздің орныңызға басқа біреу как адам қосып берсе де болады жігіттер Telegram группаға. Басқа біреуге қосылсаңыз болады. Әсен как мәселен сіз 20 адам и жораңызға 20 адам қостырып, как басқаға тағы 30 адам қостырып. Әйтеуір бір месте еліп қойсаңыз болады. Адуши ғой, арқайын жігіттер. Сіздерге аңсат жолы болсын. И жігіттер, қашан тауысады ол? Арқайын жинай берсеңіздер болады. И оған дейін жігіттер, арқайын дегенде мәселен күніне бір месседен алып қойсаңыздар жігіттер, вообще так жаңа жылға дейін хотя бір AirPod алуға шанс болады сіздерде. Солай емес пе? Жасик, PUBG, чуть-чуть актив бол. Сен как ойынмен шалып қалыпсың, Жасик. Мәселен, Жасур деген бар. Там байлаған стрим басылғаннан бері қарпақ сыйла. И сол үшін модель беріп қойыппын. И ақырында болды, шаршадым, ұйқыладым деп ұйқылап кетіп қалады как. Молодец, вообще так, Жасур, адаспадым. И сол үшін сразу беріп жібердім как. И алдым жігіттер өйтіп как бермеуге болған. Тынбады ол. Сен как модер не істейсің бәрі стрим как өзің бастайсың ба? Жасик. Сен прям стримге қолайын. YouTube каналыңды қолайын. Оңғырына. Жақсы ұсынысым емес пе? И 1 минут өтіп кетті жігіттер. Давай, го. Лайт, мобайлыма, как жігіттер? Давай. 19 слоттағы XXX кек дейді, Star PUBG. Как? Жігіттер мынандай да? 15 слотты көремін. И тегіңіз үшеуі бірдей болып, 4-сі XX басқа болса шығарыламын. И болмаса мен хақым жоқ. И оның да хақысы бар. Отыруына. MVP, XXX. XXX-тан екеу бар ғой жігіттер. Оны қалай кек қыламын мен? Ешкім кек қыла алмаймын жігіттер. Жасик барат, модуль берсеңе. Модуль беремін жігіттер. Как актив бол, Жасик. Қарпақ сыйла. Лидер пубукны аккаунтны чопты. Лидер пубукны аккаунтын чопты. Кім ол сен? Чауға ке? Кімсің сен? Тезірек басла, брати. Да, баслаймын жігіттер. Давай. Аккаунт чауды деп маған, как маған біздер өтке кеме қа аккаунтыңды ұйқатып болған басың. Біздерге қызығам емес сен аккаунтың. И соның үшін біздерде аккаунт соғыда қылмай қойыппыз. Қой, тыныш отырайық деп, жігіттер. Қой, тыныш отырайық, сол как біреудің аккаунты ғой деп, Біздер аккаунт соғыда біздер үшін керек емес, біздер прагымыз еплеп едік. Басқа жұмыстар қызығымыз ғой. Так. Болды, уақыт. 3 минут өтіп кетті ғой. Брат, біреуге біздің кланды да қосуым керек екен, Жасик, сен маған аватарың бермедің ғой, әнерді бір енкесті тауып алдың.
Ол сер емес қой. Брат, команда билей ойнай алмайтын болдық қой. Кик қылса, брат. Яқ. Соң үшін ертерек кіріп отыр. Давай, жігіттер, болды. Ешкім кик қыла алмаймын. Болды, как? Даже 3 минут қарастым сіздерге. Тойым бар еді. Тезірек бастаңдар шарапат. Бернияз. Молодец. Тойға ең кейін бара дегенсің, толсайын жазған кезде, Прям тек толсайтуға баратсың ба? Так, жігіттер. Телеграм, окей, телеграмнан жіберемен. Жасик. Болды, соны тастап қойшы. Жасик, ол зат менің айыбым емес қой. Епле тоғылғаларын тоғдым мен. Жасик, сен вообще так инкастап, как сенің аватаркың тоғылмадың вообще мен. Сен аватаркың қақтан білемін, қандай екен. Сен аватаркың вообще так тоғылмадым. Haven, едіге, Cloudly, это Carnage. Так. Бүгін бомба ойын көрсетсер әзгетлер, ә? Так. Басылынды. Так. Так, сіздердің бастан жігіздер, давай қолап отырамыз. Игрокlarымызда. Ауа! Өлсем бар еді. Өлсем ба? Дет ну. Шерпать, тойым бар еді. Тосым не? Да, молодец. Да, болды, түсіндім сен шерпать. Айтатын жерім бар еді, сол айтамын да. Так, оғай. Так, кім қайда түседі? Білмейміз. Так. Кім қайда? Так. Эксклюзив макака. Және қандай игрокlarымыз бар. Кімнің фанатымыз жігіттер? Қайсы команданың фанатымыз? Давай белгілеп кетеміз. Айтамыз, белгілеп кетеміз деп, как инстаграмда болды ғой. Так. Эксклюзив фол. Жігіттер, эксклюзив кеше мәлім себептерге көре үзіліп қалды. 3 картамен тосылған. 3-ші карттан оқты білмеймін, үзіліп қалды. И соңға тоқтап тастадық. Сөйтіп эксклюзив командасы 3 картамен топ ойнай алған ғой. Давай. Unix, Даник. Unix. Да, Unix деген кланда бар еді көші так. Актив төмен. Так. Мені каптай не істеп жүр бір өзі. Қазір бас рөлдерде болып жүрген эксклюзив командасы. Топларда жүрді. Ешкім тоқтата алмай атырыпты жігіттер. Давай руин қыламыз, Давай руин қылың деп атырыпты өзерді. Таймыз дейді. Давай жігіттер. Именно осы команда руин қыламыз. И 2 ног қазірше олардан, Как, құтқарып алуға болады, бірақ Unix, Даник, қолында ештеңе жоқ па? Да, ештеңе жоқ, бірақ және команда күтіп алады оларды. Қайда барасың, Даник? 2 пішері ног. Мыналар жүгіріп келатыр ғой, макакалар, Тоқтар. Сіз 10 әрқылы конкурсқа қатынасыңыз келсе, мында телеграм канал. Ой, молодец. Жасур, айыр жібердің.
Да, арқылы конкурс. 100 адам қосасыздар, бір месте елесіздер. Конкретне онлайн как стримнің уақытында айландырамын жігіттер номерге қарап. Номерді қараймыз, кім түссе сол алады. Ешқайсысы как һәммен маған бірдей жігіттер көріп отырсыздар. Так. Ләж болса Қаралпақстаннан қосамыз жігіттер. Өзіміздің Қаралпақ бауырларымыздан ағанымыздан адам қосқан уақытта. Как пингамеді көтеріп отырыпты. Даже біздерде 134. Адам көп болған үшін 24 команда, 73 игрок. Гонза, қарапайым бар екен игрок ғой, разимен, и қарекен кланы бар екен, гар. Молодец. Да, сөйтіп тек бірдей қылсаңдар болады ғой, бірақ минус. Қазір жердегі Гонзаның бір өзі. Қайда мынау? Так, Шахан. Бірақ эксклюзив вечно ана жерге түседі. Так, Дима бұл жерде бір өзі. Let's go командасына қарсы. Сұп-сұлу машина қасында сұп-сұлу болып өлдің қазір. Жігіттер, лайк басуды ұмытпаймыз, Так, жігіттер, ойнақ Сити. Сіздер мен айтқам істемесеңіздер бар ғой, кешегіде как өткенде бір айттым. Кейінгі ойында кіре алмайсыздар расы. Да, ешқандай жуа алмай тұрмыз маған. Лали ма қандай? Модер бергеніңіз үшін көп рахмет, жұмысыңызға үміт тілеймін. Как? Жасор, рахмет. Еміз как саған сенім ғой полный? Саған дұрыс сенімін. Так, давай лайк бас, анау деп отыр. Қолдан келгенше. Ойыннан ойнай бер дұрыс. Жасор. Байламып қалың шығар емес. Қолдан келгенше, как сейчас отырсам қолым бос уақытта по кайфу келіп, қабырап кетіп. Гонза бір өзі алдына сквад. Не істей алады? Қазірде қарапайым қаракен командасының капитаны. Ойын көруімізге болады. Достойный игрок болды. Бірақ ана жерде файт қой анау. Пирозлый. Так. Так. 3 ног. Ебать, еске спираны. Және ног. Как? Ол жақта Гонза келіп отыр. Минус. Енді 3-1. Гонза как қайту жоқ. Давно. Недавно өтпесе болды жігіттер. Давай көреміз. И Гонза. Минус. Бір өзіне қиын да жігіттер. Қиын ғой мұны. Қиын еді. Бір өзі үшін. Эксклюзив. Инсайн. Киллерін алды дауым етіп атыпты. 4 килл. Бірақ жігіттер. Килл рекордтан мұсыларға тиісті. 40 деппін ғой. 27 килл. 25 килл как жыланаларға тиіседі. 26 как түркілердің келген бір игрокаларға тиісілі болды. 27 қыл жіберді эксклюзивке. Чо за инсайн минус? Енді не істей алады? Капитансыз не істей алады? Хьюгода ног. Мұна игрокаларымыз жігіттер. Қызық емес. Инсайн келе ма? Давно до конца деді ғой. Жігіттеріміз, Так, 2 ног. Каптай қаралды командасын. 7 киллмен эксклюзив командасы. Қазірде 2 игрок ног. Жақын арада как команда жоқ бұларда. Тоқтатып алу үшін. Да, полный тұрғыз алады. 3 игрок. Фулдыры. Инсайн жоқ бірақ. Біздің команда
Баласы ғой, Қарекен да, жігіттер, Қарекен көрдім. Қандай клан ол негізі толық аты? Мен ярым сағаттан кейін кіремен ютубқа 10 RP конкурсқа адам қосып көре жақпан да. Жасыр, молодец, жігіттер. 10 RP конкурс болып отырыпты телеграм каналымызда. Как телеграм каналымызда жазылып тұрыпты. Соны телеграм группамызға барып қосуыңыз керек. Телеграм группамызда 100 адам қосылсыздар, бір орын иелейсіздер. И жаңа жылға өтер кешесі мен как рандом түрде анықтаймыз. Да, стрим қосамыз. И как көреміз сол жерде. Жаңа жыл өтер кешесі, как жаңа жыл үшін сіздерге подарка болады. Кімнің бақыты түсер екен. И жігіттер вообще так бомба қылып порталай как адам қосып актив болып сызыңыздар. Призер саны көбейеді еледі. Қазірше 10 RPM жаман емес деп ойлаймын жігіттер. Бірінші конкурсымыз үшін. Дұрыс па, жігіттер? Қазірде 10 RP телеграм группамызға 100 адам қосасыз, и бір месте занятелесіз, и 500 адам қосып, мәселен, как 5 орын занятелесеңіз, 5 орыныңыз 5 цифр елесіздер ғой, 5 цифрдаям как 5 RP шықпаса, и 5 RP сізге салып беріледі жігіттер. Бір адамға 1 RP деген зат жоқ ондай жігіттер. И не себесі ма? Алып кетеді. И сол адамға беріледі жігіттер. Так, Lil Pump, VSF Шех, King, Бо, қазірді минус. Да, біздер как бұлардан VSF командасы кланның группалары актив, и сол үшін жігіттер. Превьюға қосылды жігіттер, бүгінгі бомба превьюстерім жігіттер, арқайын бар, сіздерге как жаңалық қылайын, жаңа жылда как басы жақтар, нормальный превью бар, неге бізде де отын деп отқан шығарсыздар, и мен де ялып жүрем, давно арқайын істедім. И актив командаларды қостым. Актив түсіп кеткен командаларды алмастырып тастадым вообще. Бірақ пракқа кірмес деген зат емес ол жігіттер. Кіре бересіздер от души. Просто превьюда жоқсыздар. Актив пас командалар. Актив пас клан игроклары. War Smoker. 16 команда, 46 игрок. Да, бұл жерде full қайда кетіп қалды, менде бір команда бар еді ғой жігіттер, қашып кетті ме? Да, Кас командасы. Террор жақсы ойнайтын ғой. Кумрат Кланс, Этемов Хантерс игрока, Ақсақал, ТХ и Сувек Кинг. Да, бұл жақсы игрок болды. Ассаламу алейкум. Баса берің, Ридба. Рекка, шығып қалды. PUBG рауажасын каналға үмет. Исочек ме? Вай, молодец, как рахмет. Рекка, да, Рекка шығамыз ба қыдыршы, жігіттер қолдап отырыпты ғой. Жігіттер, мынандай қолдай аласыздар да жігіттер, мәселен, как сіздер бір лайк бассаңыз ба, уже сіздер 5 адам әкелесіздер. Как анық ғой жігіттер, бір лайкыңызбен 5 адам әкеле аласыздар, актив болған үшін. Исочек ме рахмет, как қолдауың үшін. Мен білемін, осындай қаралпақлар любой жерде бір-бірін көріп қалсам, мына қаралпақстан байрағы значит қаралпақ жігіті ғой деп қолдап отырады. Бір ғана лайкым болса мен басып кетейінші деп. Қолдап кетейінші деп. Исочек ме рахмет сағанда. Удачи, алдағы жұмыстарыңа табыс. Брат, жаңа кіріп көрдім. Адам қосатын жер жоқ па дейді. Неге жоқ? Адам қосып отырыпты ғой адамдар. Каналда емес, группаға. Группаға қосасың, группаға. Группаға қосасың ғой. Жасыр, қате көргенсің ғой. Телеграм каналда берілген. Телеграмға каналға атасасам группаға барып түседі. Сол группаға адам қосасын 100 адам. И бір орын занятелейсің. И сол кезде как AirPod алуға шансы болады. Давай газын басам шетте, бір апте полный уақыт бар, фул уақыт бар. Бүгін 24 декабрь, 31 декабрь, как 7 күн фул. Толық уақыт бар сіздерде.
7 күнде как асықпай 7 адам бір күнде бір орын зайынтілесеңіздер арқайын ғой жігіттер, біреудің орнына қоса аласыздар. Так, жораңызға қосып бер десеңіздер де болады. Ең кәсі рахат, жассек. Да, бұл команда актив. Нукус eSport. Так. Сува Кинг не сделать. Так, мягко. Ебать. Жасик. Эксклюзив. Hugo. Жақсы көріп қалдан. Брат, жаңа көрдім адам көрдім не жоққа. Бәрі бар. Так. Жігіттер, телеграм группа мен телеграм канал тастадым. Міне тастап отырмын жігіттер. Сол жерге кіріп, сол жерде әрпа конкурс ойнатылып отырып жігіттер. 10 әрпа. Как? 100 адам қосасыздар, бір сан береміз сізге, содан актив боласыздар. Мен танитын қайсы команда да орын бар екен. Мен танитын қайсы команда орын бар екен. Әжел, қалайсың, аман ба, Әжел? Жодам. Сен танитын қайдан білейін? Барлық команданы танисың ғой? Как? Олар смокер. Кіре жагедім. Кіре бер. Как әзір ойын тосылсын. Нормально күтесің ғой деймін. Минимум 15 минут күтесің, Әжел. 15 минут болыпты жаңа ойын бастағанда. Так. Темов Антиарс. Сен так, Әжел, Ілхам, олар смокер. Да, бұлардан да жақсы нәтиже күтсек болады. Жақсы қалай өзің болады, что там? Так, бағана сөйлестік қой, Әжел. Лишний неміз жоқсыған, бірден жам. Просто так. Алып тастадым. Әжел, фри агент. Что там? Кейін көрді қандай. Так, XS. Red эксклюзив. Да. Чё за? Тимур Усманов. Red командасы фол. Көрдік кеше жігіттер. Қолларынан жат келетін. Кейін карта қандай? Кейін карта жігіттер. Мирамар картасы. Біздің тиммейт Алварада. Жасик. Да, көрдім. Вообще так. Не жүрсек. Эксклюзив болса болады да жігіттер. Как? Нормально қарсылық көрсету керек қой. Мә деп өзіңізді кел қылып бере бермей. Кейін карта Мирамар жігіттер. Меге сәлем Тамара. Бұғапарова кейін карта. Және оғатын сен чатыңда. Кейін карта Мирамар картасы. 15 минуттан басанады жігіттер. Оған ойын көріп тұрамыз, бірге қолап. Лайк баспалар лайк басамыз. Подписаться баспалар жігіттер. Бізде жоғат олыңызды тымалық жоқары. Давай қолап отырамыз. Тимур. Эксклюзив. Клан игроклары. Red командасына қарсы қазірде тоққос келіп атыпты. Ойын неге тұр қатып атыр? Білмеймін неге тұр, что-то. Қат атқан жоқ. Текстур ашуын күтесің, Vendetta. Ойын әмме жақта ондай текстур ашу қиынласа да, бір игрокта басқа игрок өтетін кезде, сол жерді өткізіп алсақ, текстур ашылса, потом қатпайды ғой. Сол игрокты толық алып бере аламыз. Сол ғой енді тоқтамайтын жерде тоқтап қалды. Ал біраған шығар. Болып тұрады ондай жағдай. Бір алып ұрайсың, екі алып ұрайсың, екені алып ұрамайсың. Что там, брат? Қалай жағдай? Ерека, что там, амансың ба? Қалай денсаулығың? Денсаулық, терең байлық. Ерека. ВСФ бар ма? ВСФ бар. Так, актив. Бағана наворепнида жүрбет. Наворепнида. Так. Что за ВСФ фанатлар бар еді? Минус. Уред кланс бар. КР бар. Эвилнот елан. Red эксклюзив өтіп атырыпты бұл жерден. Red командасының қасынан сөйтір құра қарап тұрмайтын жер, Есерам жігіттер құра қарап тұрмаймыз. Лайкларды гүмбөр толтырып тастаймыз жігіттер,
эксклюзив 10 килл қазірде. Жігіттер, және бір тобға дейін беріп қоямыз ба не эксклюзив командасына. Жігіттер, сіздерді құттықтап атырыпты Ереке тарапынан. Байрамларыңызбен кетқан жігіттер баршаға. Құттықтап отырсаңыздар да болады. Бір апта қалды, ұзақ емес. Жігіттер, мыналар кіру керек қой. Жақсы позиция или жақ. Менің түсінігім бойынша. Лавли. Эксклюзив. Басқа да командалар келіп жатыр. Жоса пиг ойнап кетті ме? Пиг ойнап тұр, Көтеріп. Only King, K-Focus. Так. Эксклюзив Макака. Қандай коллиматормен зажим қылуда Макака, Осы так. Қызық емес қой. Прицел керек емес деп тұр ғой. Вот. И коллиматор қылда. Тут X бар екен. Эксклюзив жігітлерінің ойнады бұл. Давай. Және. Тұрқат Про, Джоза Нок. Фрухан қазірде. Тұрқат Про как Зульфайт. Бұлар мұқтар. Жақсы команда. Түзілген берді. Бірақ тегілері бірдей болса оғада зор бар еді. Күтіп қаламыз бұлардан да. Таза клан бұл, таза команда түзіліп, тегілері бірдей болуын. Ярмашал, Иксияс, Шухрат. Фрухан. Так. Бұл жақта файт болып жатыр ғой. Не үшіміз біздер мияқта? Бля, мұның бәрін оқпа не? Эксклюзив, Red командасы. Және Ильхам, Кунрад Esports. Менімше, бұл дөмбешікте эксклюзив командасынан құртырмаған жер. Машина жарған. Хаммежет көрінеді ғой. Макака Нуак, Red командасы тарапынан. Бір өзінен қалып кеткен. Хуйго екі аптайын басы жақты. Құтқарып алу керек. Жігіттер бүгін пинг жоғары, текстура қиын. Неге? Жоса... Пинал кетті қой. Неге? Ондай отыр ғой. YouTube Seaza. Team of Hunters. Алға. Так. Так, Team of Hunters. K-Focus. Ой, Bless. K-Focus Lovely. Так, қандай қарсылық көрсете алады бұл командар?
red командасы, эксклюзивті түрі, эксклюзивтен 2 игрок. Так, және Dam of Hunters-та жақсы қарсылық көрсетіп тұрды. Тентак қалай атады дегенде қарап тұрамын. Дым оңай емес шығар енді тентак. Бағасына кіріп атып хет қоя берсең ол жерден тұрып. 1-3 қойған дейді. Жақсы ататын. Пинг Хаммеде сондай ма? Әбді. Да, менде сондай болып тұр ғой. Неге? Wi-Fi ма мобильный ма? Білмеймін, менде как? Что за көтеріліп тұрғандай болып тұр? Бәрі 4x-ін жақсы атаған да, 4x бәрінде. Так, мен де байқадым, бәрі 4x жігіттер. Зажимыз бар. Ешқасы елдің кейбір игрокаларына кем емес, бұл игрокаларымыз қолдап отыруға стоит, я? Wi-Fi менікі. Wi-Fi, что-то менікі сондай болып тұр. Так. Так, Фурхан. Жыландар тактикасын қолдап отырыпты қазірде. Бір шығып, кіріп, көріншеш, брат. Неге? Тағы білдіріп алып, қой, тыныш отырайық. Ассаламалейкум, брат. Толико. Алейкум ассалам, жігіттер. Енді келіп жатқан баршаға ассаламалейкум. Давай, қолдап отырамыз, жігіттер. Бүгін видео как ректа рекомендацияда. Ұсыныс беріп отырыпты басқаларға да көру үшін, жігіттер. Давай, қолдап отырамыз. Бля, мияқта қарылып оқыларын как ауызбіршілігі бәрі зор ғой. Бомба ғой деп қарап ауызы ашылып қалсын басқа елердің өздеріңде практикаларымызды көрсін, я? Ой, мынандай болады ойын деген деп. ВСФ. Так, тупица толка. Неге? Как? XS. XS шұрат. Не істелады? Жылан емес ол, басы зат қой дейді. XS мойнақ. Давай. Да, олар да жақсы игрок еді. Бұқаннан жақсы игрок шығады еді. Өшіне 8 команда, 17 игрок. Қазірде тірі. Молот түсірмеген. SS Жасыр сізді мақтап атыр ғой. Қаяқты мақтап атыр? Толико. Да, рахмет Жасыр. Да, мақтап атыр еді. Так. XS не істейді? Как? Да, Жасырдың өзім зор болакен, как тынбай қарылып ақшалады тоқтамай отыр ғой. Жігіттер, давай, телеграм группамызда жігіттер. РП конкурс болып отырыпты, 1 РП ойнатып отырыпты жігіттер. Телеграм группамызға білесіздер. И болмаса ма білмегендер үшін телеграм каналмен телеграм группа, телеграм каналда мағлұмат аласыздар, и телеграм группа қосасыздар жігіттер. Телеграм группа да бар сол жақта. Да, вообще так, сейчас зор бола. Жігіттер, телеграм группа и телеграм канал, и 1 РП ұталғыңыз келе ме? Мүмкін, как, сонша адам қосып, бір 100 адам қосасыздар, бір сан беріледі сізге, бір место так. Жігіттер, и сөйтіп, мүмкін 200 адам қосып, 2 место алып, как 2 цифрыңыздан, как жігіттер, РП түсіп қалып, 2 РП ұтып кетуіміз мүмкін, 500 адам қосып, 5 цифр қалып,
5 цифрыңызға AirPod түсіп кету, 5 AirPod болуыңыз мүмкін. Как жігіттер? Как соған дейін жігіттер? Жаңа жылға өтер кешесі тапсырылады 10 ERP иелеріне. Қанша актив болсаңыз приздар қосылады. Активлігіңізге қарай жігіттер. Қазірде 10 ERP приз фонды. Рандом түрде. Онда стрим қосып жаңа жыл өткеннен кейін жігіттер. Жаңа жыл келеді ғой. Жаңа жылға өтер кешесі меместерге стрим қылып, как рандом түрде ERP-ларды көрсетемін кімдерге түскен екен. 10 ERP. Давай жігіттер актив боламыз. И телеграм группамызда ары қосқан 100 адамымыз үшін бір месті. Өметке қараппая жарысу керек па? Яқ, ереке нандай да. Бір 100 адам қос. Бір цифр аласың да тек. Мәселен, орлар саны шекленген. Айтаман орлар санында қанша екен. Қазірден әрекет етсеңдер жүзде жақсы болады. Мәселен, как 5 цифр алсаңлар 500 адам қосып, әр 100 үшін бір орыннан аласыздар, бір месті. И рандом. И потом кім ұтқанын айтамыз. Мүмкін 5 цифрыңызға 5 ERP шығып кетсе, 5 ERP именно сіздерге беріледі бір адам үшін. 2 рет шықса беріледі. Онша адам қосалмадым, 20-лаған адам қосқанын шығарман. Біреуіңіз бір жораңызға қосырсаңыз болады жігіттер. Жораларыңызға, таныстарыңызға айтып қосырсаңыздар болады біреудің орнына. 4 команда, 8 игрок. SF, Team of Hunters клан игрокларына қарсы қазірде. Сезарға қарсы. Мынау Red командасы ғой жігіттер. Так, қайызыңы туда. Тиамор, қайда? Да, бұл басқа жағында. SF, Сезар деген игрок. Бір өзі. Қаш жораларыңа. Team of Hunters. Как раз ERP керек жігіттер. Давай, ERP. ERP жоқлар жігіттер. 10 ERP ойнатылып отырыпты телеграм группамызда. Телеграм каналында мәлімет бар. И оқымасаңыз да болады. Телеграм группаға жігіттер. 100 адам қосасыздар и рейдбаға жазыңдар админге. Болды. Как өзі кірдеді админ рейдба. Өзі есап қалып қояды. Қандай телді видео түсіріп атсаң? Тел емес компьютерда, жігіттер. Так. Жігіттер, реклама қылып береді, біз как қолайман деген жігіттер, оны өйтіп жаза бермей қойың жігіттер. Қолайман, и қашан? Мына практа актив болсаңдар қолайман жігіттер. И танымайтын болсам, как сіздер не деп қолайман? Турма и практа сіздер көрмеген болсам. Должен емес пен осыларға жігіттер, турма. И практа актив болғанларға и давно өзім білемен қайтып болау керек екен жігіттер. Давай өйтейік, как өзім айтаман ол игроклар үшін. Қатып атыр ғой. Білмеймін жігіттер, бүгін что-то қатып атыр, неге? Да, қарбақсыларды жазып тоқтамайым жігіттер. Go. Да, қарбақсыла жігіттер, go. Пинг түсіп жатыр вообще так жігіттер. Пинг. Так, welcome. Рад Тимур. Как? PUBG-ге бір кіріп шығайын ба жігіттер? Кіріп шығайын ба? Қазір ойын тозғаннан кейін. Так, Team of Hunters-нен жақсы ойын көрдік. ERP-ға жібересіз ба? 2 чатқа. ERP-ға ма? GRP-ға. Түсінбейтін сені? PUBG Mobile, NGS. Excel. Hugo, капитан. 2-1. Team of Hunters игрока. Зонада. Аптечка ұрыватыр толқа. Давай жүгіреміз. И және аптечка. Сеза. Екінші орын. Аттың. Давай, кіруге болады. Фул. Неге атасың? Кіріп жатпайсың ба?
Kaptan, Insane, Hugo, Makaka. Да, қазірде жігіттер бірінші орын алды. Топ. Және топ жігіттер. Және сол эксклюзив командасы топ. Да, группаға жіберіледі жігіттер. Группаға деп актив жігіттер үлгере алмай қалуы мүмкін. Так, сол үшін жігіттер YouTube каналда қалған жақсы. Капитан, Insane, Hugo, Makaka. Insane өлгенде как капитан өлді, значит эксклюзивті топ жоқ деп ойлаймын жігіттер. Ойын басында өліп кетті Insane. 4, сондай 17 килл. Сондай командаластар топ 1 ала алды. Так, командалық ойында соны айтуға болады. 3 киллмен Тайма Фантерс топ 2-ге дейін жетіп келді. Аз ғана үмітсіздік. Бір командамен тіресемен деп как зонадағы қойды. 5, 9 килл. Ред командасы жігіттер. Да, топ 2, топ 3, как топ 4, сондай формада жүрді. Вешні топта, как киллмен, Ред командасы. Таза команда екен. ВСФ. ВСФ-да зор формаға кіріп отыр екен. 11 килл. Бо, Шейх, Кинг. Зор. Лавлик, ТДМ, Wild Blaze, как Фокус, как 3 килл бұлар. Фуркан, такой Камухтар, Нұрғат Про, как бұлар 3 килл. Пегасланбек, XS, Маршал, 6 килл. Как бұлар 2 килл. Кас и ТХ. Insane, как бұлар 2 килл. Құралбай, 0 бұлар. Монстер, Сун, как миллион командасы, 0 бұлар. ТДМ, Диор, Юниш, Лайф, 0. НКС, ну пусть есть спорт. 3 килл. Да, жасып 3 килл болады. YouTube, Слиза, Келлер. Сонда не ғайме YouTube-лар командасы дейміз жеттер. Жетма. Бәрі YouTube қой. Димам, ПМ, Альфа, Мимиро, Эдвард, как бұлар 4 килл. Жігіттер, давай. Қазір кегелер жігіттер, башыға салмалдымыз, как рейтинг оқытпыз. Лайк басып отырамыз, оған дейін. И Пегзат, Токсик, Каралпак, как бұлар 7 килл. 0 килл, мұнақ сети. Қарапайым Қарекең, бұларда 2 килл. Гонзода, как жақсымен көрдік. Эксклюзив, как көрді Клоудли, Қарапайым Қарекең игрок бар. Бұларда 5 килл, азғана үмітсіздік болған. 21-ші команда. Қарпақ сила, давай жеттер, тоқтамаймыз. Как бұлар 0, XXX, MVP, как бұлар 0. Жеттер не болды MVP? XX деген класса команда келген. Зор, Тру командасынан бар. Күндегі актив, 1 килл. Тауран, Кадер, Энкас, Сэм Кинг, 0. Так. Эксклюзив командасынан топ 1 көрді жеттер, Как? 17 килл. Ну, зор. Бірақ эксклюзив командасынан топты бере өрінсімен жігіттер. Құрдан бұра қос қолдап. Ең көп килл қылған игрок. Эксклюзив игрокка Excel. Каптайн. 8 килл. Каптайн ең жасы игрок. Атаны отырыпты. И ең ақыр қанды өксем Каптайн. Чо за? Каптайн ойын өп кетті ме? Осы ойын. Бля. Өп кетті. Эксклюзив. Давай жігіттер. Как? Көз тимесі актив көтеріпті. Жігіттер, Камран Қаюпов, рахмет. Жігіттер, как? Бізден білемен жігіттер, қарпақлар бір-бірін қайырды қайтып қолау кереккен біледі. Как? Соң үшін как? Бір лайк болса, аямай қайырды көрсем білемен жігіттер. Бір жерден қолау, жігіттер қолдасаңыз болады. Бір лайк қана басып. Бір лайк аямай, күмір. Басқа лайк отаңыз болса, кіріп бассаңыздар да болады жігіттер. Бұл жерде бәрі қарылпақ игроклар, Қарылпақ сыйла. Жасур Толиков, Қарылпақ сыйла. Тоқтамады жігіттер. Лайк басамыз Қарылпақ жігіттер. 500 лайк жеткіземіз. Адуши жігіттер. Изи ғой 500 лайк. Давай. Қолап түсеміз, Қарылпақ сыйла. Давай жігіттер. Зак свой. Как бар? Көрсет.
жігіттер, давай лайкларды аямаймыз, иә? И жігіттер, үсерге лайк басқаларды білеміз, жігіттер. Телеграм, инстаграм қыздар жазып тандырмай атырайды ғой, жігіттер. Давай. Түсе сала енді 406, 4x, 6x, 3x, как? Сразу түсіп атыр, жігіттер. Давай, лайк басқаланы, и подписаться басқаланы ұмытпаймыз, жігіттер. И басуды. И коммент жазып қолдап отырамыз. Давай, қарпақ сыйла. И қазір ашылады екінші карта. Давай, жігіттер, басамыз. Давай. Актив бомба, жігіттер. 500 лайк, жігіттер, бүгін. Изи. Қара балақ, молодец. Как, жігіттер? Лобби, го. Қазір ашаман, жігіттер. Давай лайкларды, баспағалар басып отырамыз, иә? Мен қазір бірінші болып YouTube фотосема, жігіттер. YouTube каналымыздағылар активлер кіріп алсын. И потом айып жібереміз. И жігіттер, телеграм группамызда 100 адам қоссаңыздар, бір место аласыздар, бір орын зайнетесіздер. И көреміз қанша, как 10 эрп ойнатып отырыпты. Кімге эрп түссе, сол эрп ұтып алады, жаңа жылға өтер кешесі тапсырылады, жігіттер. Телеграм группамызда. Еместерге береме телеграм группа. Телеграм группа и телеграм канал беремен, жігіттер. Так, кіреміз и 100 адам қоссамыз, и бір место зайтлейміз. Еместерге өзім бір место беремен. Давай сізге мына место тиесілі, и юзернейміз қалдырасыз. Ридбаға хабарласасыз, жігіттер, админ Ридба. И 10 эрп ойнатылып отырыпты. Сен 500 адам қосасыз, и 5 орын зайнетесіз. 5 орныңызда как эрп шығып тұрса, эрп түсіп тұрса бар ғой, жігіттер. И 5 эрп сізге. По-любому сізге тапсырылады. Юрин. Жігіттер, мен бір қайран қалып тұрмын. Стрим как PUBG-де бір кіріп шықсам дегенде ойлар келіп қойды. Бірақ хаммеде интернет қатып жатыр екен, иә? Пинг көтеріліп па? Негедір? Wi-Fi басайым. Кеше Wi-Fi-шылардың күні болып еді. Мен үшін именно менде 20 пинг ойнадым. Сенесіздер ме? 20, 24, асып кетсе 28. Жігіттер. Давай, екінші ойын, екінші прак. Пракымыздың екінші ойыны, да? Мирамар картасы. Актив, бомба. Так. Көтпіш қанатты қазір шақырам ма? Давай, YouTube-тағылар кіреміз, сезетеміз. 590, 26, 93. Давай, жігіттер, YouTube-тағылар. Прак, екінші ойын.
500 как 90 56 93. Сегіз как жігіттер орын таусылып қалса бар ғой 100-дан болып қалса сразу ойын бастап кетеді. Соның үшін как асығамыз жігіттер, күтіп отқандар көп. Той екеуміз ағалы ініміз ғой да, көріп отқан тынбай атсар ғой вообще так екеуміз таңдайым болып атсар. Жақсыдан деп қарлық сыйла тоқтамай тұр ғой так екеумізден. Да, айырып атсар. Так. Юго, как каптай, как читерлер. Читерлер бірінші кірді, бірақ жігіттер и телеграм группаға енді тастап отырмын, бірақ сондай кіріп тастап отыр ғой. Неге? Қалай ғой? Бомба ғой да, актив, как мені жіберіп тұрған актив бәрі. Жігіттер, РП, как аз практа МВП үшін 600, бірақ РП деп атқаныз жігіттер, РП как ойнатылып отыр, 10 РП телеграм группаға 100-дан қосылса, бір орын зәнетесіздер. Бір цифр беріледі сізге, ритбаға жазсаңыздар. И сол цифр сіздіге, и рандом түрінде сайланады. Адам қосасар. Так, көрдік. Топ-1 эксклюзив командасы жігіттер. Бірінші ойында. Уже 19 адам кіріп болған ғой жігіттер. Вообще так, Мә, қара елі как телеграм группаға жаңа тастадым, айдипа. И мен как адам ешкім шақырмадым. Ең шақырым. Себебі мен шақырады деп күтіп отырғандар. Сен еді как. Да, менің как қылдырмайым. Жігіттер көріп тұрсыздар, соның үшін менің де тез бастағым келеді. Бәрді прогонитін үйіркілер. Звонок кеп қалды ғой. Так, кірем жігіттер. Мен тастап кетем телефон. 56-93, как бәрі зор. Давай жігіттер, лайк баспаған басамыз. Сізде 721 деген кланның баласы келді. Өзбектің кланы. Келе берсін, ойнай берсін жігіттер. Топ кланлардың бірі бар. Көреміз қане. Топ кланның бірі болса. Біз жерде топ еуропларының бірі бар ғой. Бірі емес, мыңы бар ғой жігіттер. Бірақ ойнап шаршамаймын. Рахмет жігіттер. Бірақ ойнап жігіттер. Сіздерге айтып отырмын менше. Я тоже. Жәмшіт молодец. Так. Топ кланлардың бірі бар. Да, Z721 деген топ клан бар екен. Көрек қане. Шоғай жағдайларын. Аман болың, сау болың. Мен ұйқылауға жаттым. Жақсы жатып тұрың. Че там жазыр? Айырырсың ғой сен. Маман YouTube, ассаламалейкум, брат, қалайсыз? Маман, че там? Не, контент мейкерлеріміздің бірінің бірі ғой. Маман YouTube деген, жігіттер. Кіріп, подписчик басамыз, жігіттер. И видеоларына бір дана лайктан басып шығамыз. Жігіттер, Маман YouTube контент мейкер. Олаймыз, Ливинхо қайда? Саламат болың.
не істедің бе? Қойшы саламат болың. Қазір жаңа басладық қой өзі. Жодам, қайда барасың? ұйықтайтын уақытың болды ма? Жігіттер, тез кіріп қоймасаңыздар, уже 52 адам. Как? Мияқта неше адам қойдық? 22-18. Мияқта как? Бәрі зор. Уақыт қойылды. Давай, жігіттер. Лайк баспаған, лайк бассам жігіттер. Қызлаңыз телефон алмай күйдіреді жігіттер. Как? Бассаңыздар жігіттер. И минимум 5 килодан істеп шығасар ғой жігіттер. А души. По кайфу. Азет тұрып. 5 килодан, жігіттер. Жақсы емес пе? И скват жауып кетсеңдер. И мистер қолдап отырамын. Лайк басқалар, и подписчик басқалар. Кейбір еуропаның бәрін өзім қолдап отырамын. Қарап отырамын. Ұйқыға жаттым. Жақсы жаттырың. Жазық, молодец. OMS, Omar, hello bro. Cesar, hello, how are you? Nice to meet you. Как, английский білемін шамалы? Cesar, молодец. Hello bro. Lovely, как, он дейміз Рома. Так, он, херу, Сұлтан. Сұлтан, сен өйтіп ондай болмайды ғой. Болмайды ғой. Кейге жүрсем өкпелесің, блядь, өзің родной братскісің. Я. Так. Екі командаға РХС мербетті шығарып жіберің. Екінші командадағы как жігіттер қазір қараймын. Тамара Абдуғафоров как маманың телефонына кіріп жатқан шашын. Жігіттер, мамасының телефонына кіріп жатқандар. Техничный мамасының телефонына кіріп жатқандар жігіттер. Давай, мамаңызға қоймастан, мамаңыз жұмсап қалмастан жігіттер. Давай. Бұл кайф азеті ойнау үшін жігіттер. Я. Азеті файт көрсетіп. Мамасын құрмет ететілер жігіттер, а души. Лайк басып қолап отырамыз, Илтимас. Аз жігіттер қараймын, қара, Тамара Абдуғафорова. И сен қазір. Тегіңіз бірдей болса, и сол кезде хақым бар. Жігіттер, и бұл жерде әмен хақысы бар ойнауға. Аз тегіңіз бірдей болса. Ананы өшіп тастай аламын, 4-ші игрокта, 3 игроктың тегі бірдей болған, 4-ші шығарып жібере аламын. Бірақ тегіңіз әрқандай болса, и мен шығармаймын не қоя. Онда хақысы бар ойнауға. Тамара, қарай, екінші командада. Улыма қара, 4 игрок, 4 түрлі. Глаб, Хусер, Жасик, Маджо. Маджо ма? Қалай шығармын мен 4-өңізді? Адамың болса не қайын? Басқа слотқа өтің. Онда хақысы бар, онда ойнау үшін кеп отыр. Қарпақ сыйлай. Сезар, давай жігіттер қарпақ сыйлай. Ана зә 720 кек арды. Яқ. 721 болғанда не ғой? Жәмшіт, сенің командыңда болып тұрған жоқ қой қазір ғой. И 721. Сіздер бір кеге қапты ғой, Болды. Осындай жігіттер, мәселен қарай. Эксклюзив командасы Hugo, каптайн Insane болып тұрды. Үшеуінің тегі бірдей. И содан кейін мен шығара алдым оны. И болмаса шығармаймын жігіттер. Максимал неше адам кіреді? Көрді эфиріңізде. Максимали неше адам кіріп көрді эфиріңізге. Қазір ма, жігіттер? Дәлі момент 17 адам отырып, 65 лайк. Уже жаман емес қазірге. Уже жақын бастады, қазір бастады. 500 лайк easy, жігіттер. Давай қолдап отырамыз. Го. Илтимас. Брат, ешкім шығарылмаймын жігіттер. Тегіңіз бірдей болғанда ғана шығарыламын. Хаммин хақысы бар. Бұл жерде қарпай группларындығы. Давай жігіттер, мұтқалар лайк басамыз, есетіп қоямыз. Мен давно жігіттер, қарылбақлар любой жерде бір-бірін қолдайтынын сенемін, білемін. Қайырда қарылбақ бір-бірін көріп қалса, қолдап келген соққа шекем. Солай ма жігіттер? Давай бір ғана лайкты аямаймыз, И жігіттер ана лайк басып, өйтіп, алып деп отқалар жігіттер, олар вообще так керек емес игрокалар. Себебі жолын білмейді өзінің, не істеп жүрген білмейді. Менемеден қарылбақ, любой жерде қарылбақты қолдап келген жігіттер. Так, мә деп екінші аккаунттан көріп лайк басып сайды ғой. Нағыз қарылбақ жігіттер, қолдап бір-бірін. Давай, басың жігіттер, удачи деп. Кең пейілі болып. Нағыз қарылбақ, кең пейілі болып, как елімге кіріп басып шат жігіттер. Біреу-біреуіне үмітлеп, қазір ойын басылына жақын. Тамара Абдуғафорова, мен қалай шығара аламын? Давай жігіттер.
72 игрок. Екінші ойын басалуға жақын. Так. Так. Крик. Сұлтан Жалғасов, Низат деген о. Сезар, қарып сыйла, жігіттер, давай қарып сыйла, тоқтатпаймыз. Давай, жігіттер, и 20 емес. Телеграм группамызда жігіттер, РП керек болса, РП ойналып атыпты жігіттер. 10 РП. Ұтып алуыңызға болады. 100 адам қосасыздар, бір орын елесер, бір орын дегенде именно со как бір цифр елесер беріледі сізге. И сол цифрда РП шықса, РП сіздікі. Мәселен, как 200 адам қосасы 2 РП, 2 орын елесер. 2 орныңызда ем, как 2 цифрда ем РП түспаса, рандоммен сайланады жігіттер. И сол кезде РП түспаса, как 2 болса 2, 500 адам болса 5 орын елесер ғой жігіттер. 5 РП түсіп қалса, 5 беріледі именно бір адамға. Әркімді бақытты жігіттер. Давай бір адам 1000 адам қосырып. Как 1000 адам қоса алмайды бір адам. И жақындарыңызға айтып қостырсаңыз болады. Сіздерде бір апта фул уақыт бар, бірақ дегенмен әр күні бір месяцтен елеп барсаңыз да болады жігіттер. Иә. 24-ші слотта қарекен кейік біздерге қарап жібер. Сіздерге қарадым ал. Тұтты ғой міне. Міне ғой, эксклюзив, как бәрі зор, ред. Чо за? Ред фул, аватаркасы зор. Мен как редке адушыға рахмет етемін. Жігіттер, ред командасына. Зор ред командасы. Как эксклюзив командасы тегі зор. Ред командасына 1 евроға уже ойлау екен, Ресеп Цезар. Бірақ Қарпақстанның флагын қойыпты зор. Так, стар командасан бар. Аватарку өлтіріп қойыпты ғой. Жұлдыз. Тегі бірдей. Жігіттер, давай басқалардан көреміз. ВСФ. Бәрі бірдей жігіттер. Аватарка деген сұп-сұлы болып тұрды ғой. Мынандай тұрмайсар ма? Адуш, иә? Рахмет, ВСФ. Как? НКС? Ну-ка, еспорттан көруімізге болатын еді. Бүгін как игроклар аз. Білмеймін негедір, Так, Қарпақ села. Давай, удачи. Біздегі қарап жіберің. Как қарадым, шәмшет. Толық, 24 слоттаға қарекен кек. Болды, шыққан екен. Так, ешкімді кете алмаймын, адуши. Арыспек, Мұрат Сетей, басылаң, давай жеттер. Тамара Абдуғафар, го. И уақыт болып тұр ғой, Так, бәрі зор. Давай басаймыз, Так. Так, уақыт болып еді. Так, 22-18 уақыт болған ғой. Мен болды қой, Так, яқты жігітті кіра алмай атқандар бар ма деймін. Давай, қош жіберейін. Да, болды ма? Все. Так, 90 игрок. Жетеді бізге. Давай жеттір. Қаршыға өмет. Ай, Қытай тұрса. Неге Қытай тұр? Басламай как? Басламай тұрып кетті как? Басладым жеттір. Соншада халық күтіп отырды. Практика. Опыт аламыз турнир үшін, Аяр жібереміз басшақта турнирлігі бар. И өзімізден турнир көреміз, шақырамыз басшақтағылармен. Ең күшілі как командаларымыз жинаймыз. И басшақтағылармен 8-8 елейіз, 16-16 как мүмкін ол дек олар. Лигағыларымыз. Не сол үшін актив боламыз. Мирамар картасы, екінші ойын. Жігіттер, давай бүгін 500 лайк easy, XS бар ма? XS бар, неге жоқ? Азизбек,
Атың қандай сен? Асисбек ізін как айырып қойсың ғой атыңды. Иксас бар, короче. Азизбек. Так. Так, самолет ұшуда. Арқадан батысқа қарай ма қандай? Арқадан құбылаға қарай самолет ұшуда. Арқа батыс құбыла шығысқа қарай. Самолетіміз өз жөнелісін бастады. Давай қолдап отырамыз. Как? Самолетті игрокаларымыз ұшуда, өз полпыларын елуде. Олбой, Мамон, Авалон, Кекс. Как? Арклана. Redfall. Так. Так, барлық командалар. Қалпасында көзге көрген командалардың бәрі бар жігіттер. Давай қолдап отырамыз, я? Қандай телде ойнайсыз? Мен стрим компьютерден алып барамын. Тимур PML. Неде телеграм группамызда каналда сіздер мәлімет бар. Әрпат олуыңыз мүмкін. Хабарлаймыз, я? Көп жігіттер. Сізде бір апта уақыт бар. Бір аптаға шейін қаншайлы орын елесеңіздер, сонша ұту имканияты бар. Біреу қосты, біреу қоспады, үтібар бермеңдер. Өзіңізді, газыңызды басың жігіттер. Еріпсіз жоқлар бар ма? Давай 10 еріп отырыпты сіздер үшін. Жаңа жылға өзіңізге сауға істеген боласыздар. Өзіңіздің шаққалыңыз. И жолларыңызға айтамыз. И мияқта конкурс ба тұрға, так. 28 команда, 88 игрок. Қазірде командалық ойын біздерде жүді жоғары. И жалғыз кетіп қалсаң өзі жоқ. Айлығында аю жер. Бөлінгенді бөрі жер. Так, қазір текстура ашады. Ромить. Так. Моменту море. Как контент мекердің бірі? Ғажел. Шут кланы бар екен, ә? Ромить, как бұлар? Қолда. Ебайт, 10 емес қой енді әжел. Так. Глаптон да жақсы ойын күтсек болады. Әмесі біздердің как барлығы топ игрокаларымыз. Қолда еңше қолдап отырамыз, ә? Глап. Оружиеда тыңған екенсіздер жігіттер. Мен, знаешь, біліп отырман, лайк баспаған екенсіздер жігіттер. Лайк баспай как мынандай кіріп кетсеңдер. Ес шықпайды жігіттер. Қолдан нормально оружие түспейді. И 406, ана мұны как? Ана ерді кім ана? Энс Рокки ма? 406 сап жұғанда. И соған қысап жігіттер. 406 прицелмен қосып шығады ғой, сразу түсіріспестен. Аптечка молат бәрі бар. Қайттан бола ма? Азизбек, біде болады жігіттер. Қайттан болады. Әзір деп жаңа деп екінші картамыз басылған отырыпты. Фокси PM, содан кейін карта содан кейін Эрангел болсын. Да, Эрангел болады жігіттер. Эрангел, Мирамар, Эрангел, Мирамар. Сөйтіп алмас болады. Давай жігіттер. Актив боламыз. Глап. Инс алам. Ассаламалейкум жеге. Абды қалай жағдай? Шүкір болады жігіттер. Сіздерге сәлем беріп жатыр. Жігіттер, бәрсіңізге жаңа жылдармен кеттім. Жігіттер, давай көтерін кейіпетті зор қылып, иә, практы өткізіп аламыз. Күнделікті болады. Қалай өзің алым? Көрінбейсіздер ғой. Инс қайда? Инс деген команда. Актив емес қой өші. Как? Куэн? Кіріп баруға болады. Бірақ террорда подарки игрок емес.
Жақсы, қазір ойынның бірін көреміз. Так, уже қайтармаса қиын оғады. Дробовик. Сувакиев. Молодец. Дробовикпен жақсы ойын көрсетті. Болмайды ондай кулак. Да, құрметтің бірі. Так. Конрад Еспорт. Негізі Еспорт игрок еді. Конрад Ланс әзірде. Террор. Көратпыз. Даже бір өзі ойын тағдырын шешіп беретін дәрежеде күшке еген. Террор. Бірақ Ноак қызық емес. Ол өткен оның дәуірлер еді. Қазіргі дәуірдің как звездалары. Қазірде бұлар. Болмайды кулак. Жаңа өзінің командасы кулак ет бастап еді. Ответтің бірі болды. Момента Мори. Рокки. Как ажил минус. Және қайқты файт. ВСФ. Evil Not Yellow игрокlarına қарсы жеттер. Құда қалесе шығамыз балар. Жиналып жатыр. Болды. Шығамыз емес барамыз. Так. ВСФ кланы игрокlarına қарсы Evil Not Yellow Full. Жігіттер. Сұлу ойын көреміз қазір. Яна Сфидей. Evil Not Yellow. ВСФ қандай еді? Жігіттер ұзын аты. Ұмытып қаппын, вообще так қиын ғой. Актив қаламыздың бірі, килл бойынша зор еді, бірақ Evil Not Yellow жаланып отырыпты. Спидей, Кензо, Хензо. Жақсы, таңдайым. Вовка минус екен, Так. Фокус, Султан. Эксклюзив. Жақсы тотнас көрсек болады. Так, жақсы ойын көреміз қазір бұл жерде жігіттер. Жігіттер, давай қолап отырайық. Бұл жерде бәрі қаралапай игроклары ғой, жігіттер. Өзімізден басқа ешкімге керек емес бұл игрокларымыз. Қолап отырсақ арзиды, ешқандай басқа елдің кибер игрокларына кем емес. Жігіттер, көрдік, міне жақын қоңысымыз Қазақстан даже мировойда кеше чемпион болып келді. Давай бұл игрокларымыздан стоит, кем емес. Не бір аты шыққан тдмерлерімізден бар. Эксклюзив. Как минус. Екі игрок Нок, Каптайн хамде Хуго, Инсейн хамде Макакадан жақсы ойын көрдік, Біреу Сенов парсанған еге сонда жерлерде. Так, Тайгар. Так, қайықлада файт бар. Біздер жақыласады деп ойлап едік Тайгарда. Так, Evil Not Yellow игроклар бар мияқта Глав, как бұларда жақсы тұтмасы. Ойын көрсек стоит. Так. Ред командасына қарсы. Как ютуберлер, Не істей алады деген? Ютуберлер не істей алады? Кинг
Найт. Ютубер Лиза Киллер. Да, ондай там күшті ойын көрмедік еле бұл игрокlarымыздан. Бірақ Ред командасы, Ред клан игроклар жігіттер тазадан келсе өзінің қандай күші екенін көрсетіп қойды. Өзінің топ игроклар екенін көрсетіп қойды жігіттер бұларымыз. Жігітлеріміз. Так. Ред так. Киллер да бар. Вечно топта жүреді бұл игроклар. Узи, Скарл, Узи как қарсыластары. Ред клан игроклары. Бұл өзіміздің қаралбақлар. Барлығы қаралбақ жігіттер бұйырды. Өзіміздің ағамыз, ініміз, жорамыз, туысқанымыз бәрі. Ұстарды қоламаса жігіттер кім қолайды? Өзіміз қоламасақ, иә? Давай бір ғана лайк басайым. Аямай басып кетеміз. Басқа аккаунт басайым, ерінбей жігіттер. Как бұларды біз қолдасақ, ертең олар біздерді қолайды, как сондай. Жерді малақ бірақ кішкентай. Раттяк. Жігіттер, одан кейін телеграм группамызда әрп ойнатылып отырыпты. Оны әрп керектілер. Давай басамыз, қазін басамыз жігіттер. Жігіттер, асықпаймыз емес, асығамыз қайта жігіттер. Бір әпте уақыт бар болғанменен сіздерге сонша әрп толы шанс бар. Асығып чөтке алдынан әрекет еткенлердікі жігіттер имканиятты асыруға болады. Себебі бір әптен ішінде күніне бір имканиятты алсаңыздар, бір имканият беріледі, бір сан беріледі, жігіттер сізге 100 адам қоссаңыздар. Бір сан, содан жігіттер 100 адам қоссаңыз, 200 адам қоссаңыз, 2 сан беріледі. Өтімалыңыз жүді жоғары. Оны әрпі. Қаншелі как актив болсақ жігіттер, сонша әрпілер саны қосыла береді. Мәселен, 500 адам қосасыздар, 5 имканиятқа ие боласыздар, и потом 5 әрпіңізға ем. Как 5 не дейміз, 5 местіңіз бар ғой, 5 сан берілсе, так, соған әрп отып шықса, мүмкін 5 әрп отып кетерсіздер. 500 адам қосып, мүмкін 1000 адам қосып, 10 әрпінің бәрін сіз алып кетерсіз. Как өзіңіздің несібеңіз стримде жанлығы как алып барылады, рандом. Көреміз, кімнің рейтсіз қандай. Жаңа жылға өтер кешесі. Сіздерге жаңа жылға өзіңізге сауға қылсаңыз да болады, как жолдарымызға айтамыз, таныстарымызға адам қосырсақ та болады жігіттер. Қиын десеңіздер, ондай имканиятарым бар. Таныстарыңызға күнде 100 адам қосуға жүді аңсат. Ана таныс, мана таныс, жораңыз 20 адам қоссаңыз, как 5 жораңыз уже как 100 адам болып қалады, жігіттер, как біздердің программызға YouTube каналымызға жігіттер лайк басып таңдырмай атқан балаларымыз бар жігіттер. Соларға қыздар жазып тынбай атырыпты дейді. Қыздар қоймай атырыпты дейді жігіттерімізді. Күнде пракқа кіріп, актив болып, лайк басып, қолдап жүрген игрокларымызды Telegram, Instagram таңдырмай атыр дейді ғой жігіттер. Тексеріп көрсеңіздер болады. Как Глап 6x пен бақылауды. Ё-моё, сәл қайтпесеңіз, ше? Мажужио. Мажит екен ғой, да, оға ұқсап кетті. Жігіттер, кайф етіп ойнап атсар ғой. Клуб бар.
406 бар, как hamma zat бар. Рюкзак, үчлік каска, үчлік броня. Машина зор, hamma zat бар. И файтқа кіріп жатқан кезде, енді файтта адам көрдім как. И сол кезде мынандай нөйін соғып кетсеңіздер. Болмаса файтқа кіріп жатқан кезде мамаңыз шақырып жұмсап қалса жігіттер. Ондай лайк баспағаларда, подписаться баспай, коммент жазып қолдамай отқаларда ондай заттар көп болып отырған екен жігіттер біздің прагымызда. Соның үшін лайк басып, обязательно басып қолдап отырамыз. Давай, сізді как hero деп, шақсы игрок деп естіп атырмас. 721 hero деген игрок. Өзбек кланынан дейді. Көрек қане кім болса бізде адам баймаймыз. Өзінің ниеті түзу болса біздер қолдай береміз. Көрек қане ойны қалай екен. Біздерді так аузындағы асын алдырып қоятындай игрокларымыз жоқ. Әмесі топ игроклар ғой біздерді. Қырылпай игроклардың бәрі топ. Ешқандай елдің киберсі игрокларынан кем емес. Так. Как АВН как игроклары қаракен как бұлар көрдік жаңа 726 кланын жау жіберген көрдік, бірақ стар командасам қарсылық көрсетіп отырыпты. Компьютер неше FPS? Компьютер тым күшті емес, 60 FPS ғой. Бірақ не бар? Жігіттер 90 FPS деп как айтылады. 90-120 деп кете береді, просто так өзінің көтере алған шамасын яғады. Көтере алған шамасы 60 FPS жігіттер. Султан жалғасыр. Телефоннан стрим беріп атыр. Да, телефоннан жалғап, бірақ компьютерге түседі нагрузка. Султан жалғасыр. Что за, онда емес?
ешқашан бұл жерде қателесесің. Сен менімен ойнап көр. Зәлуеттің атасын басын көрсетем саған, жалғас. Міне. Абен, аргон. Зәлует деген зор зәлует. Футбол, мен мынандай кейін қандай карта, мынадан кейін футбол лайф. Мынадан кейін жігітлер. Ярангел. Мына екінші карта, үшінші карта. Ярангел. Күнде ядлаусаңыздар болады арқайын. Мирамардан кейін Ярангел дейін Мирамар. Вообще так простой система. Турнирлерім сондай. Жігіттер, лайк баспай қолабай отырсаңыздар. Зонада қалу сәтімалығы бар. Қызыл зонада, машин алмай зонада өліп кетесіздер, жігіттер. Давай. Прямо фантерс как. Ё-моё. АБ. Чё за? Эксклюзив қиналып отырып мияқта. Так, бұлардан оны көреміз. Эксклюзив. Қазірден нок. 2 игрок, Ливик. Неге Ливик? Футбол лайф. Ассаламу алейкум, брат. Қалайсыз, Харбаң? Ливик қой, чё там, амансың ба? Бәрі зор. Эксклюзив инсайн. Как? Неге нок болып отырыпты бұл игрокларымыз? Да, жақсы қарсыластар бар. Бля, өліп қалды бау. Бендетта, нейкін қандай еді? Так, барып тұр. Аз топ алып келемеді, топ алып келетіндей подарка праг емес, подарка игрокларымыз емес бұлар. Бәрі звер игроклар ғой. Давай, неше бағадан қоямыз жігіттер бұл игрокларымызға. Яғау, не Ливик, брат, Мирамар, Ярангел болады тек. Санукка, как жігіттер, ойын ақырында болады Санук. Газеті фултура. Эксклюзив. Как хиро. Так, бұлары жақсы қарсылық көрсетті. Қайда файт және. Көрінбей тұрыпты. Бәқ-мияқта тентакнок. Аз көрек қане. Эксклюзив. Абен аргон деген. Менен бірге. Қарекен ум деген. Ебай, жаға жақсы ойнап отырды ғой Абен аргон. Абен аргон деген айыр жүріп отырды ғой. Алла, поддержкадамыз. Го лайк. Га левин қой жігіттер. Модеріміз келді. Как топовый модер. Қатардан сатып әкеп қойып саған как қатарский ана қатардың ана шейхларында басқарады ғой. Томбайт. Сондай деп ойлап едік. Әзірлер тынып қойып отырды ғой Левинхо. Давай Левинхо, көрек актив. Давай лучше. Сенімен CSGO ойнаймыз стример. Давай, Султан, Жалғасов, CSGO. Ойнақ. Жақсы ұсыныс, Султан. Бірақ мен CSGO-да білмеймін, как урон жоқ, вообще так. Ең топовый компьютерді ойнасам, что-то білмеймін. Контраға вообще жоқ болып қойғанмын, бірақ кішкене кезінде зор ойнайтын. Абен аргонды көрсет, что за? Абен аргонда өліп кеткен шығарсам. Абен аргон вообще так топовый игрок екен. Ред командасы кіріп баруда. Давай жігіттер, лайкты үйтсеміз, Ред командасы. Темур Усманов, Тияқ. Темур Фантерс, Заксой. Да, жігіттер, күшлі тоқнас. Көріп тұрмыз. YouTube Цеза қайызың отуда. Ред Тияқ, жаңа. Тияқ, как берді тұрғызып алуға болады. Цеза тұрғызып атырыпты. 2-3. Зона келді. Бірақ. Тияқ тұрыс қылды. Өзіне аптешкі орды. Давай фул. Америка как барсаң дегенмен бәрі уже тұрғызып апты ғой, Қашу керек. Нукос eSport игроклары нок болып атырыпты ар жақта. Кейінгі ойын как кребер, адуше. Эксклюзив, Нукос eSport игроклары нок қылуда. Бәяқта фул. Тема Фантес, Ред Тияқ күтіп алуға болады. Бірақ зона ғой жігітлер.
өйтіп тұруға болмайды. Көрдік, Team of Hunters алдыңғы ойында не істегеніңізді бір зонадан бір командамен атсамыз деп топ 2-ге түсіп қалдық. Не үшін? Тактик жол қойдық Team of Hunters. Давай. Тап 4-ге алып кетемен. Зонаға кірмесем кірмеяқты қояйын деді. Тем Заксы, Каплан, бәрі зонада. Минус, ё-моё, эксклюзив, фул минус. И одан кейін реттеяқ. Жігітлер, не болып кетті? Подарка, ешкімге келам жоқ. Бір игрок үшін әмме фул минус па не? Не болып кетті? Бұлардан нот. Хуйға. Эксклюзив, фул. Және эксклюзив тоғап кетемін, жігіттер, не эксклюзив тоқтат алмаймыз ба? Өзім кіріп кетейін бе? PUBG-ға бар. Пабликке. Пракқа. Өзім эксклюзив тоқтатып қайтайын ба, жігіттер? Сәт тоқтат алмайсыздар ғой, не болып кетті? 0. Так, 8 килл, да? Қазірше Макакада 0. Бірақ ол да топ. Өзін киллін алады. ABN Argon. ABN Argon'нан да жақсы күтсек болады екен. Көрдік, бұл да жақсы игрок. 9 килл қазірде командасында. Команда есебінде 9 килл. Давай жігіттер, лайк басамыз, қолдап отырамыз. Енді кіріп атқандар жігіттер, бәршіге ассалаумағалейкум. Енді как прагымыз қызып атыпты, бомба. ABN Argon. Нок. Да, қаяқтың игроға, бұл да қаралпақ беген. Кірген. Кім біледі, ABN Argon. Өзіміздің қаралпақ па? Қаралпақ баса қуанып отырайық. Жақсы игрокларымыздың бірі. Crazy. Бұл да. Жодан. Бәрі жылалынар деген команда бар еді. Бізде. Жоқ қазірде. Білмеймін. Активтімін. Вообще. Бірақ солардан үйреніп алған ба деймін. Как жер бауырлау тек командаларымыздан. ABN Argon тірі екен елі. Да, ABN Argon. Топ игроклардың бірі екен ол да. Қарақалпақ. Не істеп жүрмей ата? Как, зонаға кіру керек болды ғой, Қарақалпақ, лишний проблема негедегі бар. Зонада тек эксклюзив, бірақ каптайын не істеп жүрді мына жақта, бақылап жүр па? Байқап жүр па емесін? Қарекең, айди. Қарекең, класстың баласы, молодец, Вендетта, зор. Қарекең, қасыма бір сквад келіп өлтіріп кетті. Так, ABN Argon. Берді каптайын нок. Так, минус, да, каптайн. Қарекең деген өзімізді Қарақалпақтың баласы екен жігіттер. Молодец, Серік Қуанышбаев, сәлем әмеге, стримге үмет. Рахмет, Серік Қуанышбаев, бәрі зор. И глап деген сен ғой, Серік, молодец. Так, аватарқың бірде екен. И сөйтіп, біздің пішқым миялы тоқтамай тұр ғой. Кетен еқі. Как, Hugo, эксклюзив, 5 команда 10 игрок қазірде. Молодец, классың баласы осы зор. Сәлем айтып бар. Как? Так. Team of Hunters игрок Ақсақал. Так, молодец, Серік. Давай жігіттер, енді кіріп жатқан жігіттер. Молодец, қолдап отырамыз, игрокларымызды. Пинк орнына түсті. Білмеймін, алды бірінші ойынымызда вообще көтеріліп. Енді кайф, жігіттер. Тынық ойын көреміз. Эксклюзив командасы, тірі фол. Так, енді файт. Ақсақал аға, бас. Как, киллін алды, молодец. Team of Hunters. Как, ABN Argon бәрін бақылап тұрды. Төбеден көрінеді, және азғана әрекет ет оңға қарай. Давай зонаға. Киллерін аласын, 2 килл жүртті ғой міне астыңда. 3-ші килл да бар. Давай жігіттер, мынандай игрокларымызды қоламаса кім қолайды? Өзіміздің игроклар бәрі. Давай қолаймыз, давай лайк басамыз, коммент жазамыз, подписаться басамыз жігіттер. Өзіміздің игрок бәрі. ABN Argon. Так, әне килл, айттым. Мен айттым, алды. Кензо, давай киллны ал. Давай. Минус. Как, кіргізіп қоймады. Кәс клан игроклары. Бірақ мияқта эксклюзив бақылауда. Эксклюзив, жігіттер. Топ бермей атыпты вообще. Давай фул руин қылу қиын ба?
Давай фул ойын қыламыз. Эксклюзив план игрокларын. Insane. Топ бір MVP алып сөйсе жігіттер. Только бермей тұрды ғой эксклюзив. Insane деген көттен қамайды ғой. Так. Insane. Ең топовый игрокларымыздың бірі. Ол да контент мейкер, бірақ қазірде тоқтатып тұрды. И өзінің YouTube каналы бар. Жазып қоласаңыздар болады. Давай Insane сыйлама жігіттер. Және бір топ алуға жақын. 3-ке. 3. Evil Not Elon. Және Team of Hunters игроклар бар. Chaos игрок бар. Лидер. Көрдік Chaos'та қандай жақсы игрок екен. Давай жігіттер, қарылпақ сыйла. Қолдап отырайық. Банкай. И жігіттер, лайк баспағылар. Давай қыздар тастап кетуі мүмкін. И кейінгі ойын минимум 5 килдан шығасар. Отвечаю, жігіттер. Жуап, давай қолдап отырамыз. Insane сыйла, давай жігіттер. Банкай, нок. Insane, ақыры килл менше. Ақыры қан төгсесі. Последний кров. Эксклюзив. Және бір мәрте топ. Эксклюзив кланнан. И әзірде килл рекорд. Эксклюзив кланна тиісі. 7-3-10, 16 килл. Insane, капитан Hugo, Макака, молодец жігіттер. Топ игроклар. Қазіргі уақыттың. И көреміз кейінгі ойын басқа кланға тиісілі. Бірақ қазіргі ойынымыздың звездалары эксклюзив XL. Так, Team of Hunters, Ақсақал, Enap, Банкай, Kenzo, Лидер. Так, бұларды жақсы ойын көрсетті. 7 килл. Болады. Менше Insane, MVP, One Ninja, Қарекең, Авен, Аргон, бұлар. 11 килл. Жақсы. Қарекең, Ламборд, Стем, Зяк, 21. Hero. Қарекең, как бұлар? 4 килл. Как ты-то XX Карапақ Како жігіттер. Кайфет оқып, кайфет таныстырайын. И басқаларда, мынау на команда, неше килл алған екен, как сразу қарап, сразу есаплап, сразу біліп отырсын, как басқаларда. И мен айтсам, өтірікке оқсап қоятырды, и мына клан игрока, и қайсы кланға тиісілгеніңізді мен бәрін білемін. Дегенменен тегіңізді бірдей сұлулап қойыңлар жігітлер. Аватаркыңызды қойып, сұлу болып, таза болып жігіттер кірмедіңдер ма? Чөтке болып, қолдап отырайық біз әзірді. Энкес, как план 0, 6-шы орындағылар. 2 килл, Evil Not Elon, Ханзо, Вовка, Кензо, Спидей. Как жақсы ойын көрдік, бұлардан, жақсы тоқтасу көрдік. 8 килл. Зульфат, ТКК, Фурхан, Нұрхат Про. Как бұлар? 3 килл. Аура, как Team of Hunters. Соңында өліп кетті, неге тұр, как? Ол да бір қызық жағдай болды, Цеза. Рахмет. Түсінбедім, неге өліп кеттіңдер? Түсіндіріс берсеңдер. 2 килл. Red командасам жақсы ойнап жатыр еді. Сәл түсу бар. Жақсы тоқнасуға тура кеп қалды бұларда. Team of Hunters командасына қарсы. Екеуі зонада өлді. Red, Усманов, Темур, Тяг, Цезар. 6 килл. Болды, жаман емес. Мурат Кланс, как 2 килл. Team of Hunters және бір 3 килл. Сэм, как бұлар 5 килл. Memento Mori. Зор. Ютуберлер 0, КР, Олбей, Маман, Авалон, Кекс. Маман YouTube как контент мейкер олар 0 бірақ. Неге тұр? Vintage как бұлар? Бар. Лидеров Марка, Каргалпас Тайгер, Сила как бұлар, КР, Фамилия 0. Султан Курама Эдвард 0. Высофа, фул кірді. Шейх формада еді. Көстеп қалма не болды? Алдың ойынымызда жақсы килл қылып еді. Как? 1 килл. 23-ші орында. Не болып қалды Васафа? Форма дедіңдер ол жігіттер. Бәрі зор. Эксклюзив топ. 3 неше килл еді? 16 килл. Қазірде килл рекордтан соларға тиісілі. Эксклюзив Insane XL игрока 7 килл. Ең көп килл қылған игрок. Семсек. Ең жақсы игрок. Атағын алып отырыпты. Молодец. Топта көрінбесе бірақ жақсы әрекет еткен. Бұлай неғылған тұрғызған. Файтта әрекет еткен, ротация қылған, әммесіне қарайды PUBG. Ең жақсы игрок. Дәл сөйде шықсаңыздан үлкен атақ. Insane, последний кров, ақыры қан төгсесі. Бәрі зор. Жігіттер лайк басып отқан бәршеге, қолап отқан бәршеге адушқа рахмет жігіттер. Бәрі қарылып бақсан үшін білемен қарылпақлар любой жерде бір-бірін көрді қолап деген. Так. Көрдік жігіттер. Екінші ойын таусылды. Давай, үшінші ойын, Lobby go. Давай, Insane сыйла, Insane топ. Және бір мәрте көрдік жігіттер. Insane топ екен,
Так, давай, жігіттер. Қолдап отырамыз. Так. Үшінші карта, тездетеміз бе? Давай, еще сілерге жігіттер жаңалық. YouTube, Telegram группамызда ойнатылып жатыпты. 10RP сілерге жаңалық, жаңа жылға сау етілсе болады. Өзіңізге сау етсеңіздер болады, жігіттер. Өзіңіздің активтігіңізге байланысты. Жаңа жылға 2023 өтер кешесі стрим қосылады. Сіздер үшін жарты сағат, 1 сағат болса, рандом түрде сайлаймыз 10 адамға. 10 месте иесіне 10 цифр береді жігіттер. 100 адам қосасыздар, бір цифрға ие боласыздар. 10-ыңызға адам қосып берсе болады, жораларыңызға, таныстарыңызға айтып. 7-10 иелесеңіздер, 7 место иелесіздер, ұту ықтималдығы жоғары. Мүмкін 7 иелеген орныңызға, цифрыңызға жігіттер 7 әріп ұтыс шықса, 7 әріп именно сізге тиісті болады. Қызық емес ол, неше мәрте ұтсаңызда. Сізге тиісті ма, сізге беріледі. Сізде несібенесі ол. 76 сыйла. Молодец, Семсек. Сен тобы ең жақсы игрок атандың жаңа ойында. Эксклюзив сыйла. Да, Жәмшит. Молодец. Топ игрок екенсіздер. Бәріңіз көрдік. Ең жақсы игроклар, бәрі қарпақтың игроклары. Давай. Кейін карта, күттірмейміз. Мейрамар ойнадық. Енді Эрангел өзіміздің. Ана кішкентай кезімізде айтатын еді ғой, контрды көрсек, мынау бізде ойнап өстік қой мына деп. Енді Эрангелді ойнап өстік пе? Эрангелді Мейрамарда ойнап өстік деп айта аламыз енді. Так. ID пароль мұнда жазулы. YouTube-тағылар тез-тез кіреміз, сіздер үшін. Давай. Кім білемен, кім актив, бәрін байқап отырмыз. 618-74-19. Кіреміз, жігіттер. Телеграм группаға сәл кейінірек тасаймыз. Білемен. Сіздер бірінші кіріп олыңыз керек. Актив зор. Кіре алмай қалу өтім алыңыз. Жоғары, соңшы актив болсаңыздар тез кіресіздер. Прак. Үшінші ойын. Так, ID. 618. 74. 19. Пароль. Бар. Старт. 23. Как? 11. Так. Уже 4 игрок кіріп болды. Не болып кетті? Біздер ID пароль тастырмайды сұрақ. Так. Давай уақыт белгілі. Жігіттер, превью хамезатта өзгерістер бар. Біздер актив. Қайсы қылам актив, солға қарап қалмаса да активлігі жоғары командалар. Актив сәл төмен түсіп командалардың орнын еліп, уже превьюларды алмаса жігіттер, байқап отырмасаңыздар. Так. Соң үшін актив жоғары кланлар. Молодец, сіздерге рахмет. Құрметіміз жоғары сіздерге. Ена, even нотилон кланам, как жалам отырыпты. Мерам. Әзір карта. Эрангел жігіттер. Тезілтеміз. Уже 10 игрок. Молодец, өзінің орнын иелеп атыпты. Таза орын. Слот иеле алмай қалуыңыз мүмкін жігіттер. Қандай карта? Эрангел. Өзіміздің ойнап өскен Эрангел ғой жігіттер. Да, Жәмшит, рахмет. Бір Абды сыйла емес, Қарақалпақ сыйла. И одан кейін біздер. Жігіттер. Так. Давай, экранда көрсетеміз. Уже 20 игрок. Кіріп болды, шаққан біздердің балалар. Өзіңіз кіре алмай қалсаңыздар жігіттер, өкпе жоқ. Олар шаққанлығы есабына кіріп отырыпты. Давай. Бомба ойын көрсетеміз, және жігіттер.
болды. Так, қаракен қоңырат. Да, біздерге белгілі аты толық аты белгісіз кланлар атларда жетіп келіп отырып та, жазып отырып та, жігіттер атларыңызды білмейміз ба? Жазсаңыздар жақсы болады. Сіздерді толықтай атай аламыз. Бұл да Қаракен деген команда, Қаракен қоңырат деген клан екен, болды. Так. Біздерде білмейтін нелі кланлар бар екен. Молодец. Так, жігіттер. Тездетеміз, ә. Үшінші карта. Үшінші ойын. Рангел картасы. Жетінші слотты блоклап қойға ола ма? Жетінші слот неге блоклап қоямыз? Онда сіздерден тұрмауыз керек қой. YouTube. Как MR Hero ма? MR. Бірақ YouTube қалай ол? Не зап кетті сіздердікі, 9-шы команда. Бірақ молодец. Аватар қылыңыз бірдей. Өзіміздің қарылпақ қолдар екен. ФСФ, қыры. Бәрі зор. Давайте кіреміз. Орын аз. Так, жігіттер, қатынассам бола ма? Әмбе қатынасуға болады, жігіттер. Қатушы. Каплан, братишкаға бір зат десей. Кім Каплан? Каплан кім? Каплан кім? Так, страктив боламыз, ә? Бомба қылып. Так, бұндай. Game over деген команда келіп тұр, жігіттер. Давай, game over'ді. Game over қыламыз. Өзіміздің қырылпақ команда ма? Қызық болып тұр маған. Так, 82. Конgrats. Кланысым, босс, террор, Азико. Фул, жігіттер. Көрдік кланыс. Көрдік, террор деген рух қанша күшке екен. Кішкене бала.
Kaplan kick, Kaplan kick, Kaplan. Come on, Kaplan. Да. Да, ондай толтырма қойшы, ұрат. Iltimos, bir жазсаң оқимын. Так. Жігіттер, давай 500 лайк, иә? Easy. Жігіттер, go. Как, біздерде 2 минут. Уақытымыз бар. И біреулер уақыттары шотлап көріп отқан шығар. Біздер қызық емес, бірақ. Так. Эксклюзив плана. Не болды сіздерге? Кіре алмайсыздар. 4 про kill. Go. Да, жігіттер, Авраам. Сен де жақсы үйрексің, молодец. Көріп барамын сенді. Сен де фанатыңмын, ва так. Вовка, как? Давай, жігіттер. Уже 99 игрок. Эксклюзив. Что там? Так. Insane. Самандар кик. Неге Самандар кик? Insane. Как игрокың бар ма, жоқ па? Конкретный. Қане игрокың? Неде игрокың бар болса, кіргіземін. Тайын игрокың бар ма? Тайын игрокың болса, кек етіп беремін. И уже уақыт болып қалды. Самандарда ойнайын деп келіп тұр. Қане, 4-ші игрогың, қане, 4-ші игрогың. Кек кете бермей. Да, жігіттер, сол, әркім өзінің командасы бетке өтсін. Капитан, Hugo, Макака, Insane, молодец. Ешкімді кек етпедім, көрдіңдер. Так, жігіттер, 100 игрок, вообще уақыт болды. Актив, зор. Давай, қолап отырамыз енді бұларды. Кіралмайғалар. Давай. Бомба ғой, ә? Так. 99. Давай, жігіттер. Кеттік. Уақыт болды. Го. Террор, читер. Уже емес қана террор. Кім читер?
Қазір читер болса өзі баналы читер. Уже айтып кеттім ғой. Список бар менде. Читерлердің списокі бар. Үндемей жүрген. Давай кайфет ойнасын. Көреміз. Өзім бір күн кайфет тұрамын. Давай, читер. Ой, жаларым менің. Давай, лайкларды үйтіп тастаймын читер. Егер жібереміз, иә? Қарбақлардың ауыз бір жерге бомба қылып көрсетіп жіберейік қана жігіттер. Так. Самолеттеріміз арқадан батысқа. Арқадан шығысқа бағама қалай. Сол үш продукты. Самолеттеріміз ішінде игрокlarımız. Так. Да, жігіттер, давай. Уже лайк баспай қалсаңыздар, коммент жазбай қолданып тұрсаңыздар, и бот болып ойыныз ашылмай қалуы мүмкін. Ықтималдығы бар сондай жігіттер. Бізден прагмыздай сондай. Бізде үшінші карта. Suvek King читер Арсбек Мурат читер. Көреміз қазір кім читер, кім не. Болды, бақылаймыз Suvek King. Жақсы игрок екен, байқадым. Похуй маған. Похуй болса мағаннан похуй енді кіреді. Похуй қылама өзім. Айырған екен алтында. Куренч, уже қолды пистолет и дробовик. Ржал, да? Қолда М16. Давай, сән көреміз. М16 мен қалай ойнай аласың? Так. Так. Нок. Еблеп атыпты игрокlarımız. И пистолет, и М16, дробовик. И лайк баспағаннан сондай болады жігіттер. Есіп таба алмайсыздар. Соңғы лайк басып көру керек. Қолдау керек бір-бірімізді. И 406 сразу әрқайсыңызға 406-тан түсіреді. 4 Pro Kill, Мейрамбек, Мажор, Токсик. Не істеп жатырлар? Каплан. Давай, Мажор. Так. Авалон.
Және бірақ артында игрок бар ғой сенің. Как алып беруге әрекет етеміз. Да, мұнда Мейрамбек, Ечоза, 4 про кел. Мейрамбек қарап тұра берсін ба? Мейрамбек, мажор, 4 про кел. Жатысты қара. Әмеге мады осында игроклардың бәрін жылауларға мазып тыға берсең, бірақ кел рекорд уақытында жылауларым істеді. 25 кел. И потом түркілер келді 26 кел. И одан кейін 27 кел менен эксклюзив қазірде. Кел рекорд прагымызда. Да, жігіттер, давай жалғыз ғана өзі стрим каналымыз қаралпақша алып барлады. Давай қолаймыз жігіттер. Мейрамбек. 4 про кел. Каплан. Бұсылған не істейді? Мажор не істеп атыпты. Так, және Шарк, Олдбой, қыры командасы. Бір қарап шығамыз. Маман, Олдбой, Шарк, Авалон. Да, бұлардан да жақсы ойын күтсек болады. Маман, ютубер. Бұнда ютуб каналы бар. Бұлда контент мейкер. Қыры, лидер, лидер. Лубек, Исславлево, Кэс, Террор, Босс, Кунграт и спорт жігіттер. Давай қолаймыз, я. Кунграт и спорт, Босс, Террор, Азико, Суве, Кинг. Давай жігіттер. Кэр, лидер, нок. Лидер, бәрі нок. Так. Кэс, Азико, Террор, Босс. Кэс, Кунграт, клан, игроклары. Босс, Азико, Террор, Суве, Кинг. Жігіттер, Суве, Кинг, читер деп атыпты. Кім сенеді? Меніңше топ игрок бұл. Қолауымыз керек бұнда игрокларымыз, я? Мен читерлерді байқай аламын, жігіттер. Вот чит қосып арқайын ойнап жүрмен деме қойдың ба? Как біліп отқан список бар менде. Ой, жерге ұрмақ қойын деп отқан. Өзіміздің игрокларға бәрі деп, я? Давай, жігіттер. Осында игрокларымыз қолап отырамыз. И жігіттер, лайк баспай отқалылар, қарап отсаңыздар. И мамаларын жұмсап қалуы мүмкін. Кайф етіп, енді файт қылама. Лутта бәрін алдым. Лут как дроп. Бәрін аштым, жігіттер. Как үштік броня, каска. 416 прицел. АВМ бар еще қолда. Қызыл зонада көмбедесір ғой, жігіттер. И лайк баспалар. И зонада қалуыңыз мүмкін. И парашютіңіз ашып кетіп бүлдіру мүмкін. Сондай случайлар болып қалатыпты. Біздерді как лайк баспай, подписаться болса, коммент жазбай отқалардың көпшілігінде сондай өзаттар болатқан. Сұрап көрсеңіздер болады. Аве Улбек. Не істеп жатсың сен? Осындай жағдайларым болуы мүмкін, жігіттер. И ойын басанат сөйтіп қатып қаласыз Виктор формасында. И көзін шықыр. Ой, оңан қараң.
Не істеватсың сен? Давай, сосын лайк. Көмір етіп жүреміз. Так, файт жоқ бұл жерде. Қарап тұрыпты бір-біріне. Каплан, Рыжал. Рыжал. Вы командасы школада жігіттер. Байқадық, ә? Әмме команданы оперуге әрекет етіп тұрыппыз, жігіттер. Давай, қолдаймыз. Өзіміздің про топ игрокlarımыз ғой жігіттер бәрі. Так. Поху маған. Атты өлтіргенсең молодец. Еп, файт. Маған тұрсыз. Так. Кім уақытты сені? Да, артефикт жода. Вы клан игроклары кеп қалды. Ассаламу алейкум деді. Сажим, міне артефикт сен. Рамзес құдияр дакон. Бәрі топ игроклар, бәрі зор. Көрдік. Есеп жігіттер, ең арзан U-сервис біздеді жігіттер. Айтып қояйын. Қарпақстандығы Өзбекстанда номер 1 жігіттер. Вообще так. Көрсеңіздер болады. 360 UC, 51 мың сом. Бас жақтары 28, 60 даже. 55 мыңға бар шығар 320 UC. Біздерде 360 UC 51 мың сомға. Вообще так, үстіне ақша. Вообще қойғанам жоқ жігіттер. Сіздер алың кайф етің деп. Скидкада көріп беріліп отырып жігіттер. 455, 488 как солар. 55, 56, 58 как сондай суммаларға кеп қалатыпты. 900 UC'лер бар. Лайк плюс аламан деген аламан деп ниет жүргендер жігіттер. 115, 116, 118 как сондай суммаларға. 990 UC кеп отырыпты, 119 сомға. Вообще так, бомба я жігіттер. Бомба скидкалар. 1300 UC'лер кеп отырыпты, 124 мың сомға, 128 мың сомға как сондай. Әр түрлі әркімге. Әркім өзінің есебесі бар. Келіп рейдбай жасаңыздар болады. И одан кейін 10 ярпа конкурс дедіңдер. Телеграм группада 10 ярпа ойнатылып отырыпты. Барасыздар, өзіңізге 100 адам қосасыздар, өзіңізге как бір место цифр беріледі. Сол цифр жаңа жылға өтер кешесі. И сол цифр как рандом түрде, әмме цифрлар рандом түрде айландырылады жігіттер. Егер фотоңыз үмканиятыңыз және бір мәрте 100 адам қоссаңыздар, вообще 2 мәрте асады үмканиятыңыз. Вообще так. Әзірден бастап 7 күн full толығымен үмканият бар сізде. 7 күнде как 700 адам қоссаңыздар, иә? Әр күні как танысаңыз айтып, уже гарантиялап аласыздар бір әрпіні. Как 7 үмканиятыңызда как 7 әрпі сізге түссе, сіздікі бұғаны. Сізге салып беріледі. Сіздің несібеңіз сол. Сіздің ниетіңіз бар, как адам болып, достар шақырып жатқан ниетіңіз бар. Қанша түссе, сіздің қанша үмканиятыңыз болса, сонша как әрпі түссе, ол сіздікі. И телеграм группада админ бар, рейдба группада естерге жазып беремін, телеграм группа кіреміз. Қараңыз жігіттер, комментке кіреміз. Телеграм группа, телеграм канал. Ава жігіттер, жүзімді қосаңыз, сізге сразу цифр беріледі. И мына номер сізге тиісі. Сізде қанша номер болса, сонша толым кіреді бар. Ока, нукуслық масаз, мен нукуслықпен сақа мактабы. Мен нукус емеспін, Қарпақпан бірақ. Қазір Қарпақсындамын. Қандыкөл районындамын, жігіттер, дәл момент. Қандыкөлден тұрып істем алып барып отырыпты. Шақа мактабы. Да, өзімізден өзбектер бар. Біздер көп міндетлі халықтардың бірі емес. Құрмет еткен құрметлі білеміз жігіттер. Сұлтан. Энерджи Сұлтан, Энер, Энер. Энер дегені Нукус район меніңше. Ондай кланда бар еді, жаңа есіме түсті. VIP планына қарса, VIP планы қандай тактически жайласқан тауды. Әмбесі зор. Энер Сұлтан несие алады. Давай. Тук, как ног.
Akiyam менен VIP Artifix нокуп атыпты Султан тарапынан. Менимче Artifix уже хайран, бирок Чоза, читер эмесинби? Менимче как житер? Акиямге чит косуу деген бар эди, Не, мынанкы вообще так реальный болып кетті ғой, нереальный, реальный десе как өмірі болып кетеді. Как акияммен нок қылуда Султан топ игры қыламыздың бірін. Только тупиц етіп атыпты, менімше Artifix не болып кетті деп, аптечка жоқ, 7 бинт бір таблетка. Толығымен жаны восстановление өзіне келу үшін уақыт керек. Так, менам Қарақалпақстаннан аэропорт беттен. Шака, молодец. Аэропорт бет па? Да, Нокус болсын, бас жақ болсын, мен толық білемін. Нокустан полмен білемін. Осы так стримді азыр өзім районым сияқты болғаннан сияқты алып барлапты. И өзім үйгем сияқты. Нокустан білемін, фул 5 қолымдай білемін, как қоңыраттан білемін. Ол жері жүр-жүр. Басқа райларды білуім қиын. Сенесерім ойнақ деген жаққа вообще барып көрмегенмен. Эксклюзив, XS дегелер шақырмаса баратын едік, шақырылмаса. Так. О, молодец. Шака мактабы. Біздердің телеграм группа. Как подписаться вас қой, Шака, ұмытып кетпе. Ертең біздердің YouTube каналымызды тауып алу мүмкіндігін. Жүда төмен ытымалығы, жоғары жүдіп алу ытымалығын. Соның үшін подписаться вас қой. Қоңыржа бас қой. Күнді 9-да стрим алып барады. Все өтеміз. Атың кім? Атыңыз кім ба? Атым Ридба, жігіттер. Атым Ридба. Ридба дейсір. Сол мен. Так. VIP Artifix. Құлияр. Рамсис. Дракон. Фултері. Бірақ бір кел. Қазірде 16 команда. Юрок. Как минимум 3 юроктан түрі дегені. Әр кланда. Командада. Наш командалық ойын алып барып отырып бе қазірде. Жігіттер, давай қоллап отырамыз игрокаларымызды. Как бұяқта, үмейда. Red, эксклюзив. Эксклюзив не істеп атыр ма? Айрама, инсайн. Құры жүрмейді моста. Бірдеңе күтіп отырыпты. Башқаман, молодец, шака. Жігіттер, себебі біздердің YouTube каналымыз, Telegram группамыз и Telegram атынан жүді парықлар өште. Басқаша аты. Как парықлы біздерде Extraction Game, как ойларды, как қарпагерлықларын көрсетіп беру үшін и рекомендацияға шығуымыз үшін, жігіттер, басқалар үшін ұсыныс көрсету үшін, басқа елдерге ұсыныс көрсету үшін біздерге как конкуренциялар болады басқа YouTube каналдармен біздерді білдірмей конкуренция қылдырады. И соларды ұтып шығуымыз үшін английский атын қойыппыз. И біздерді тәртіппен стрим алып барылады күнде 9-да. Так, сол үшін английский аты и рекке шығу ытымалым жоғары болу үшін жігіттер аты солай английский. Аты оғада қиын сіздер үшін. Extraction Game. Как инсайн ног машинамен Hugo на ног. Ё-моё, Кэс, Конрад Еспорт, бірақ террор ног. Как? Давиде Туатор, Азико, как? Сувек Кинг, Кэс Босс, тұрғыз болуда. Бұерде. Инсайн как ног. Минус инсайн. Hugo да. Hugo, так, тұрғыз болуда. Так, ног. Каптайне, бір өзін естелады. Нок. Каптайн командасын құтқара алмайды, бірақ өзі. Жаңа жыл менен табриклеймін, брат. Шака, мактабы, рахмет. Жаңа жылына бірімізді қолап тоқлап отырғыздар болады. Қарпақстанның киберспорт жоғары көтеру үшін ашылған өзіміздің канал, и өзіміз қолдаймыз. И басқа ешкімге керек емес бұл қарпақ игроктары. Давай қолдап отырамыз, Шака, молодец, от души, Шака. И өзіңнен жаңа жылын құлқайым, Шака. Эксклюзив. Кэс террор.
күшкі бар. Тоза, Конграт eSport. Я Конграт eSport еді. Конграт план сол өзгерді. Житер, бұлар қинап қойды ғой. Эксклюзив планын, я? Төртінші карта бола ма? Төртінші карта болады. Обязательно жасик. Сіздер қолдап отырсаңыздар, лайкнады. Бомба қылып тастасаңыздар болады. Так. Давайте қолдап отырамыз, я? Қыздар, телефон алмай күйдіреді ғой, тәжіздер. Серьезно, ребят? И лайк посмотрим, уже как разозонный эксперимент, уже ухо варасаңдар, уже как машинмен деп. Уже алқаш кетеді ғой, қыздар. Да? Раз, это серьезно? Я серьезно говорю. Конграт eSport, поддержкадамыз. Сейчас білем, әдуші. Рахмет. Конграт eSport, молодец, как Конграт eSport деп үйреніп қойғанмын, себебі атымдарын өзгертіп алған. Конграт Clans тазаты. Да, әдуші. Сейчас рахмет сағанда. Әдуші. Молодец. Давай, дедер. Олла отырамыз. Эксклюзив кланын тоқтата алды. Конграт Clans игроклары. Да? Молодец. Кішкене балар бұлар, дедер. О, мына жыбырлап отқан бәрі қарылпа игроклар ма? Не вале? Так, Леон. Так, қандай игрокларымыз бұлар? Ена банкай, Кэс Лидер, Лилпамп, XS, Lovely Boy. Так, өздерін как командалық красоткалар Америкасы отырды. Сонық ойын, кейінен қайтып қыламыз, атыспаймыз. Игроклар азая берді. Так, кейінен де үлгересер кіл қылуға. Ассаламу алейкум. Тип-топ, қарма, қалай денсаулықтар? Так, Лео, братан, қалай, аман ба? Танимын ғой сені. Алейкум ассалам деуге ұялып тұрман ғой. Ассаламу алейкум. Жарбада, қалай аға? Аман ба? Как бізде бәрі зор, актив зор, бәріме қолдап отырыпты. Житер, давай, қазір кеп атқалы житер бәршіге ассаламу алейкум. Давай, қолдап отырамыз. Шарабата, что там, қашан басаймыз? Қашан басаймыз? Поддержка да көп. Бомба. Так, Ильхам, жеті, Ильхам, зор. Киллер саны жетеу. Амета Мори, Умида. Қыз бала игрокымыз бар екен. Так, файт бұл жақта. Фуркан. Файт көрсетті. Конграт eSport пенен. Конграт Clans пенен. Ред. Кемға ойынға кіреме. Кейінгі ойынға. Болды братан. Атуши кіре бер. Кейінгі ойынға. Күліміз кең. Любой время. Келе берсе братан. Брат, мені павукта атым Қар Лемо 95. Молодец, шака. Мактева. Лемо 95. Болды, кіре бересің. Қайсы кланға тесесің сен? Шака. Қайырда деген вообще көп біздерді. Так, Азико. Конграт Clans. Сува кең. Да, бұл да жақсы топ игрок. Бұл да қалесе. Жақында басаймыз. Болды, братан? Атуши. Отвечаю. Баяғыда айтқанмын. Одан кейін айтамын. Қолдаймыз, братан. Усманов, Конграт Clans. Сува кең. Именно бұл YouTube канал болсын, Telegram канал, группа бәрі қарпақсыздыққа жігіттер. Бірақ, шеттен кеп, мияқта қолай еткен ғой деп сразу кеп, давай, братан, қола жібер деген болмайды ол зат, вообще так, братан де, аға де, папа де, пайдасы жоқ жігіттер. Міне де актив болып, өзіңізді көрсетпесеңдер, сіздерді танымасақ, білмесек, ешқандай қоламаймыз. Өзіміздің жігіттерімізді қолаймыз, осы жерде практика как ойнап, біздер оны танысақ, білсек, сол кезде қолаймыз жігіттер. Друзья, тастаң. Шака мактабы. Мен өзім айдейін тастайын, сен тастап қой. Қазір мен вообще так ойынға кіруге уақытым жоқ. Мен саған айдей тастаймын қара. 24, 27, 29. Эксклюзив минус. Да, уже мен как той береді ғой маяқта. Кел палау. Ой, сілер тоқтатты ғой, ана кішкене балалар, Как на всякий случай, как машинға түсіп қалыңдар ғой. Сілерді өле дегенсілер ғой, минус эксклюзив. Так, Карагапак. VIP клан игроклары. Пырнок бар. Энер. Так, Энер Султан. Что там? Читер еместен ба? Калиматор. Еще как. 100 метр жақта игроқты. Тоқтатып жүр ғой бұл.
Оқылмаған. Дұрыс ол. Да, бұдан да минус уже. Вейп кланы группаларынан 6 кел, аптечки хамды дакланнан 6 кел. Жақсы. Рамзес, Гар. Да, сіздерден де күлік қыламыз дейіп. 8 команда 22 евро қазірде. Бірақ мияқты зонада қырылып Қарекен. Қарекен қандай да? Бағана ма телеграмнан жазды. Апланымыз мынандай. Да, сөйтіп жазып тұрсаңыздар болады жігіттер. Мен білмеймін ғой себебі. Так, Қарекен қоңырат екен жігіттер. Қарекен деген командамыз. Қарекен Гар, Қарекен Авен Аргон, One Ninja. Как? Екілері жақында бірдей қылады екен. Сіз ташайын. Қасымда телефон жоқ дейді. Так, соны копиялап ал, ол жағы арқайын PUBG Player. Болмаса ID пароль. Праққа кір. Сияқты наблюдение отырамын. Шака. Қарекен Гар. One Ninja, Қарекен Аргуан. Лок. Соны кіру тұмалығы. Так, төмен. Бұл жерде Қарекен Авен Аргонның ойына түсіп қапты. Пулттары қалу. Так, аптечка жоқ. Фу, минус. Game over. Қандай клан? Біздегі таза. Бас жақта олд болың. Маған сіз сенатордың папасы болың. Қызық емес. Актив болуыңыз керек. Біздер үшін тазадан келгендер ме? Біздерге как? Тазастар. Жоза, не өп кетті? Тупитті толқа әмес албай бардық. Game over. Нок. Уже құлақлауда болмайды ғой олай. Сіз ташайын, қасында телефон жоқ. Енді мен проектті тоқтатып тастап, саған продюсер тастап отыра алмаймын ғой, шака. Мынерде әмме жүгіріп қарап отырды, біздер оларды қолдап отырды. Әммесін тоқтатып тастап саған қарап отыра алмаймын ғой, шака. Енді тура түсінен. YouTube келер. Так, бір өзі қалды бұл жерде. Бірақ мияқта жеті ілғам қоймай атыпты. Момента море. Умидамен темов Counter-Strike рукатте. Так, ног уже минус. Ног емес. Уже жоқ. Өліп кеткен. Минус. Давай. Ілғам. Уже жігіттер. Эксклюзив командасы. Топты бермейтін командасы уже минус. Курат кланс тарапынан. Сейчас игрокларымыз тарапынан. Сува Кинг. Бірақ бұл жақта бір өз қапты. И потом көреміз шака. Так. Вип Рамзес. Вип план игрока. Бұл кіруде. И қысуда жан жақтан. Как бұлар Вокас. Бұларда подарки игрок емес. Вокас. Вокастың ответтің бірін көріміз мүмкін практияқтан құдияр патеш кетші өрді. Так. Қарағал. Бақта қарап тұрған жоқ. Так. Патешкі мияқтан күттегі файт қылсан жақсы ғой. Тұрқат Про. Ойыншы екенін көрсет. Фурхан. 4 килл. Как? Нок. Давитімнің қалмай қалды. Давай жігіттер. Қоллап отырайық. Сува Кинг. 5 команда, 8 игрок. 4 команда, 7 игрок. 1 команда. Как? Вы Кудияр. Бұдан не күтеміз? Так, көруімізге болады. 2 команда солодан, 1 команда дуо, 1 команда трио. Зор айтып қойдық па? Жігіттер, давай. Қайсы команданың фанатымыз? VIP командасы, VIP Қалныкөл, YouTube келлар, Сува Кинг. Так, VIP Кудияр. 1 килл қазірде.
здесь Дакон Удияр. Топ көрімізге бола ма? Ең қазірде ойын ақырына шегем. Как? Ең игрок көп команда болып тұрды. 3 игрок түрі. 3-2. 2 команда. Қайсы командаға қарсы қалды? Момента море. Илхам. 11 кел. Жоғарыдан бәрін бақылауда. Көрінеді деген ғой момента море жақсы жайласқан. Как? Артефикс шуақ. Момента море. Ал. Илхам не істеп жатыр? Подвиж көрсе болады. Бірақ. Момента море. Аптеш көру керек. Давай жігіттер, бомба ойын болады, қолдаймыз. И олай сен тұрғызып қоймайды. Так, ойын соңы 2 команда. 2 против 3. VIP клан игроклары. Илхам, Момента море. Брат, атым яздым. Бопты. Арқайын. Шеха. Так. Так он. Құдияр. Рамзис. Как Момента море түсіп келуде? Нок болған жоқ. Опыты бар игрок екен, ә? Жақсы ойын көруімізге болады екен. Так. Давай. Қандай? Реакциялар көреміз қазір. Так, Илхам, Құдияр, Дакон. Хамес актишін жайласқан. Так. Сона кіруді әмесі. Илхам, нок. Даконнан жақсы ойын көрдік бұл жақта. Рамзис өтірме бәрін. Давай. Артефикс, Дакон, Рамзис, Құдияр. 2, 4, 3, 7, 9 кел. Молодец. VIP команда фул кірді. Актив болды. Күтті. Өзінің ойын көрсетті жігіттер. VIP планына. 9 кел менен топ 1 көріпсі VIP кланынан. VIP қанды көл. Толығатты. Момента море. Тәм оққан тәскі. Илхам, Умида. Как бұлардың да жақсы ойын көрдік. 1 кел. Как? Сонда. Бірінші орыннан көп кел өлтірген, ә? Бұлада. Конgrats Clans. Үшінші орын алса әм. Бұлар үшін болады жігіттер. 12 кел. Себеп білген как жетіскілігі қазірде кішкене бала болғанмен, кішкене балалар, кішкене жастар болғанмен жігіттер. Опыт бар, кішкене жастардікі. И плюс жігіттер. Эксклюзив клан игрокларын тоқтата алды. Көрдік қандай қарсылық көрсетіп алған. Бірақ минусларын алып қалды. Өзіне минус кетіріп алды. 1-2 игрокына. Сол үшін. Одан кейін ютуберлер 5 кел. Олады. Қарылпақ екен зато. Аватаркасын көрдік. Хуюға қарылпақ берді. Как бұлар 1 кел. 10 кел Нұрқат, Зүлфат, Фурхан, Уакес. Так бұларды білеміз. Актив жақсы таңдайым қыла алады. 4 түрлі өсем. 60 плюс. Дакон, молодец. VIP кланынан. Так. Леон, бонус, game over. Как бұлар 6 кел. 7-ші орындағылар. Қарекең, қоңырат. Гэр, Абынаркон, Ван Динжа. Бұлар 2 кел. Опек фон, Энер, Рыжо. Как бұлар 6 кел. Как 1 кел. Славливой, Эна, Банкай. Тылпав, Кэс, 1 кел. 3 кел, Ред клан игроклары. Фасафа. Так, 5, Вон, 2 кел. Эксклюзив, 3 кел. Хэр, Маман, Шарк, Авалон, Олдбой. Как бұлар 2 кел, житер. 0. Энкес, 0. Туран, 0. Как бұлар житер. Ньюкета, бұларда кел жоқ. Да, ойын ақырғы 10 елері. Көрдік, бірақ VIP командасы топ житер қазірді.
Про зонада қалып қойдық. Қарекең да, Қарекең клан игрокларын көрдік. Қарекең Қоңырат. Зонада алып қойды. Не себеп? Білмейміз. Не болып кетті? Сондай зонада қалушылық көп болып жатыр жігіттер. Так, мынандай толық көрсетілу жоқ, бак болып қойған. Яғни жоқ. Бірақ біліп отырмыз. Вип. Молодец, жігіттер. Вип кланында туалеттің уақыты кепті. Кім бан алды? Кім бан алған мен байқамадым. Біреу бан алды ма? Грот. Яқ, енді көре жағайдым. Өзімізде балалар бар ма? Мені отырсам как мынандай. Сұр. Так. Төртінші ойын бола ма? Төртінші ойын неге болмайды? Болады. Бірақ жігіттер қолдау аз болып тұрды ғой неге? Жігіттер өзімізді қарылып қойып бары. Давай қолдап тастаймыз. Я? Бомба ғой. Ашың. Біреу бан алды. Менімше байқамадым. Мүмкін алған шығар. Жігіттер, білмеймін, мынандай баг болып тұрды, мен де айран қалып тұрмын. Чит емес па деп жігіттер. Давай кейін карта, я жігіттер. Мирамар Дик, онда Мирамар ма? Ерангел болады ма?
Ерангел болады. Мирамар кайф. Как, не дедің сонда? Мирамар ма? Ерангел ма? Нүкте кейінгісі. Мирамар тез басайық. Да, Мирамар жігіттер. Қалай, арма? Ерангел қылшыш. Кейін карта. Кіре алмай қалдық қой. Үсті карта бос орын жоқ. Ойбай, не зәтті да? Цезар. Чуть-чуть түсінбеғам. Бос орын жоқ. Да, болды. Ассаламалейкум. Қаралбақ елі. Цезар, ертелей әрекет істеу керек та соның ішінде. Цезар, что-то байқамай қалдым. Кіре алмай қалдым ба деймін. Басылайық. Мирамар, Ерангел. Давай жігіттер, Мирамар, Ерангел, дауыс көп. Дауыс қайсысында дауыс көп болса, соны қоямыз. Жігіттер, давай, Ерангел, Мирамар. И лайктан ұмытпаймыз жігіттер. И минимум 5 килден істеп шығасар ғой, по кайфу. Арқайын. Жігіттер, давай. Қайсы дауыс көп болса, сол ашылады. Сіздер үшін. Давай, жігіттер, бәс команда әзірде турнир екен. Просто так айтып қойып атыпты. Зор мужик болар екен. Міне, мынандай. Чит емес. Просто мен айран қалдым. Так. Жігіттер, молодец. Ерангел, как? Дауыстарды қарап шығаман. Давай. Өзіңсің дауысыңыз өзіңізге как? Өзіңсің дауысыңыз білдіріп өтіңдер, жігіттер. Ерангел, Мирамар. Так, адамдардың дауысын қараймын. Ерангел, Мирамар. 3-тен 1 дауыс Мирамар отырды, я? Ерангел көбірек көп тұрған смело. Ерангел басы бер стандарт карт. Как Мирамарам стандарт. Ерангел ойнап бер. Найбал болып кетпеңіз па боттай қызу анау мынау. Так, Ерангеліміз орға жігіттер. Мирамар. Давай, жігіттер, әмеге. XS, как? Жамши, не, жамши. Левикке не қаманыңыздар, әмеңіз қинап. Вообще так қиналып қаласыздар, қысылап бір адам ататын жер таба алмай жігіттер. Давай лайк, бомба қылып тастаймыз жігіттер. Актив боламыз. Давай қарпақтың активлігін көріп, әмесі айран қалсын жігіттер. Бұл вообще так бомба, я? Давай. Как? Мирамар. Жоқ деп атырып тұғы бірақ. Как, бір адамдан как Мирамар деген болмайды. Давай, жігіттер, болды. Как? Әме қуанып қалсын, әмеде карта бар. И жігіттер, Ерангелде не ғой? Сіздер үшін, как? Көп адам Ерангел карта шоқлар үшін жігіттер. Азет ойнаймыз, я? Так, міне, ID пароль, кірдік. Кес, YouTube каналдағылар актив екен білемен, шаққан екен білемен. Әмесі YouTube каналда отырады, шаққаларының бәрі. 648, 80-97, кіреміз, я? Так, прак. 4-ші ойын. Бомба ойлар. И қазірде таза топ игроклар шығып кетіпті. VIP командасы, қазірде топ. Мен топпас, біздерді топ қатарындамыз деп топ 1-ді алып кетті. Так, кәс, Конграт Кланс, как игрокларының арқасында. Бірақ мінері 3 игрок бірден кірді. 648, 87. Мен ID пароль жез алмайықпан. Бірақ игрокларымыз кіріп тастады ғой. Ой. Так, давай жігіттер, актив боламыз, қолдаймыз. Сағат нешеде? Кезіз қыламыз, я? 0-0. 0. 7. Как? Давай кіреміз. Кірген кірді, кірмеген қалды. Ал жігіттер, карта алмастырып ойнан арасында. Бір мәрте картаға үйреніп қаласыз. Яқ, сен ғамайт отқан дұрыс. Так, міне ғой. Капланды шығаршы біздерден. Яқ, не ғой? Азаммен шығармақ қой. Сеза. Басқасы не өте ғой? Ел адам кірамайдыр ғой. Так, біздес кризалы балалар ана шөпке жатып алған қыр абалон деген. Как ойын как ол ойын деген эмоцияға берілмейміз жігіттер. Я? Өзі как өзіңізді ұстап тұрсаңыздар өзі шығып кетеді. Сонша топ алып атсыздар ғой бір мәрте ойында.
жатып ата қойғанда жақсы деп қоя қойыңдар. Тоба батсыр ғой. Сіздерден звезда игрок жоқ қазірде, эксклюзив. Қанағат деген болу керек қой. Не кетті? Давай Праг. Төртінші ойын. 648, 80, 97. Жігіттер, үлгере алмай қаламыз. Давай. Жігіттер, минимум 5 кел істеп шығасыздар по кайфу. И лайк, подписывайтесь, басып, конкретный коммент жазып, қолдап, давай жігіттер, удачи, omет деп кірсеңдер. Естерге де omет келеді. Көрсетпей қалды ғой, стрим. Да, әммесі зор, Гүлсара деп берген ба? И біздер. Сондай арасында чуть-чуть үзіліс қыламыз, міне. Бәрі зор. Әммесі зор, әммесі орнында. Просто обидно, сосын друзья тастағанын ойлаймын ба. Как? Молодец деп қолдап қойыңдар сіздер, ау. Әмшейт, олай болмайды ғой. Давай, сіздердің фанатыңыз шығар бәлкім. Сіздермен ойналқанда мақтанатылар бар. Давай қолдап отырамыз. И кіре алмай қалсаңдар жігіттер. Орын аз, уақыт аз, кіреміз. И жігітлер, телеграм группамызда и телеграм каналымызда. Телеграм каналда маулыматтар бар. Шартты телеграм группада орындау керек жігітлер. Себеп мынандай. Так. Телеграм группамызда 100 адам қосасыздар жігітлер. И мынандай бір цифрға ие боласыздар, как бір орынға ие боласыздар. И сонша орынның ішінде 10 РП жеңімпазы анықталады. Бір орынға ие болу үшін как сізге цифр беріледі, сол цифрға ие боласыздар, сол цифрдан РП шықпаса сіздікі болады. И қанша цифр иелесеңдер, сонша ұту мүмкіндігі бар. Бір цифрды иелеу үшін 100 адам қосасыздар жігіттер. Телеграм группамызда. И оны арқайын жігіттер, сіздің орныңызға жақ ағайыныңыз, танысаңыз қоссаңыз да болады. Жорларыңызға қостырсаңыз да болады. И бірақ соның аккаунтына скриншот керек. Отқа санатып, и скрин тастайсыздар, болды. И қосқан адамның аккаунтынан. И мынау мен, и мен танысым, мынау қосып бердім, и менің атыма деп. Жігіттер. Давай 10 РП жаңа жылға өтер кешесіз жігіттер. И жігіттер қанша актив бомба болса, есілердің негізге қарап. И және де РП қосыла береді. Орындар шекленген. Жаңа жылға өтер кешесі сіздерге как ярым сағат, 1 сағат болса стрим қыламын. И сол уақытта басылайма дейміз, сол уақытта басылайма, рандом қыламыз, кәме байқаймыз. 10 РП кім ұтып алады? Жаңа жылға кімге подарка болады деген. Жаңа жыл сауғасы десек те болады, ол конкурстың атын. Давай, өзіміз подарка. И сіздердікі 10 РП. 10 РП-ны кім ұтып алатыны жігіттер, РП алмағандар. Давай. РП алмай қалар бар ма жігіттер? РП жоқлар, группаға 100 адам қосасыздар, болды. Бір орынға ие боласыздар и дуа деген уә. Жасик крыза, путка, өзіңе түсесім. Рамзиспен Гүлсарам деп берген ба. Болады. Болды. Виктор, молодец. Четвертый случай. Здесь какая-то будка в любой. Болды. Жасик. Сенен көреміз. Кейін какая-то будка болады. Да. Біліп қойдың будка болатын. Қолап отырамыз. Жігіттер, давай лайктарды бомба қылып тастаймыз. Баспағалар басып. Азы кеп атқалар жігіттер. Телеграм каналымыз и телеграм группамызға подписываться қойсаңыздар болады. Ирекке шыққан болса видеомыз үй сияқтан кеп атқан болсаңыздар. Да, қазір күнделікті күнде
стрим давамлы қылғанымыз үшін рекомендацияда жүріппіз. Сөйтіп, жігіттер, подписаться баспағалар, телеграм, YouTube каналымызға подписаться басып қойсаңыздар да олар біздерді жоғалтып алу ықтималыңыз жоғары. Телеграм группамыз бен телеграм каналымыздан аты вообще басқаша. Киберспорт Қазақстан болса телеграм каналы мен группа атлары. И мына жақта Extraction Game, себебі рекке шығу үшін английсен шығып қойыпса атын жігіттер. Давай басып қоямыз. И қоңырашудан басып қоямыз 21:00-де күнде бастанады прак. И одан алдын тотем, как по-русски кландар ортасында файт болады. И визіп тастайды, и визіп қабылдаса по-русски. Как жігіттер, бір-бірге құрмет етіп, как четкий. Общенеде жақсы немен қосылады. И одан кейін жігіттер, прак бастанады 21:00-де, одан кейін төрт ойын қосылғаннан кейін буткемп. Да, жігіттер? Буткемп ойнаймыз. По кайфу буткемп ойнаймыз бүгін. 4-ші картадан кейін. 4-ші карта ма? Да, 4-ші карта қазір. И мейрамар болу керек еді, бірақ көп адамдардың ілтимасына қарағанда жігіттер, как дауысқа қойдық, дауысқа қарап Ярангел болып кетті ғой жаңағы, не? Мен жайым жетпен. Так, біліп өтмем ғой. Full kick. Кселдің слоты ол жер, 7-ші слот. Я, болмайды ондай full kick қыла алмаймын. Басқа команда өте ғой. Жәмшет, басқа команда өт. Басқа жерді елеңдер. Бір кіріп қойған болса, яқшы. Как не жүрді ғой, сез алырам. 21 затта жүретін еді. Көтерілген міне. 11-ге көтеріліп кеткен. Excel, қайда эксклюзив? Соң үшін шаққан болу керек. Мен ешкімнің как мына әңкі деп айта алмаймын жігіттер. Болды, ойнаймыз ба? Жәмшет, как мынау неге мынау как не айтсаңыздар, эксклюзив. Давай жігіттер, бұл жерде бәр қаралпан еріқлары. Қоллап отырамыз. Террор читер, да? Террор читер. Біздерді сондай топ еріқларымыз читер деп айтамыз. Да? Да. Өзіміздің еріқлар бәрі. Топ ешқандай еріқлардың кем емес. Так. Лайк баспаған бот болып қойғай жігіттер. Ойын ашылмайды қазір. Эксклюзив тем алайын деп аттарды. Қиян бүгін дәм алады, де? Рахмет әбді, дем алайық. Қиян бүгін дәм алады. Қиян 4-ші ойындан кейін дәм алады. Давай жігіттер, кіреміз. Как? Сөйлесі. Так, 2 минут қалды. И мен кіре алмай қаларға поддержка жіберем. Так, таза игрокlarımız. Жігіттер, міне сонша как болса, YouTube-тан хабары бар, значит, давай жігіттер. Субек King читер. Арстанбек, сен бәрін айтып болдың ғой читерлердің, айта берме өйтіп. Жүрек жарып қалар. Кто такой террор? Террор. Жас игрокlarımыздың бірі. Конрад Кланс игроклары. Так. Бұл жерде бәрі прогониден ұрғылар. И топ бар MVP 600. Бірақ ERP керектілер жігітлер. Телеграм группада 100 адам қосаса бір орын. Бір номер иесі боласар. И 10 ERP ойнатылып атырыпты. Қанша номерге ие болсаңлар жігіттер. Сонша ұту мүмкінеті жоғары. Мәселен 10 номер иесі болсаңлар. Мүмкін 10 ERP-ның бәрі сізге түсіп кетті ме? Болды, сіздікі соны 10 ERP. Как? Ондай жаман қылмаңлар, бір-біріңізді жаманламаңлар. Субек King, анау-мынау. Как? Бәрі өзіміздің игроклар ғой, қолдайық оңғаны. Давай топ деп Субек King. Я?
Мен қолымнан келді ғой, сіздердің де қолыңыздан келеді жігіттер. Да, жігіттер, лайк басып қойыңдар жігіттер. Бот болып қалады дейді, бот. Эксклюзивлар кірмей ма? Эксклюзивлар сондай. Қандай десем болады. Айта берейін бе? Веб. Так. Не істейміз енді? Випке вроин қыламыз ба? Так, ауа, мен ботымды айтып отырыпты. Лайк, подписка бас, комментарияға жазып, қарапайымдыларын қолап отырсаңыздар болады. Әне. И одан лайк баспаған қызыл зонада қалғай. Лайк бот. Вообще так умный ғой мен ботым. Коммент жазбаған ойыны ашылмай бот болып қалғай. Ой, жігіттер. Ал. Так, баршыға үміт, жақсы ойын көрсету баршыға несіп етсін. Так, Сувекинг топ. Молодец! Қолыңыздан келеді екен ғой, мақтау. Хорошая группа создал. Ты откуда сам? Жақсы группа түзілген. Сен өзің қаяқтансаң деген, не? Гүлзара. Мен бүгін как орысшадан хабарым бар. Себебі как Россияға да барып келдім. И общины как российский ғой. Систематически как. Мен өзім жақсы группа түзілді дегенге мақтағаныңа рахмет, Гүлзара. Өтеп бергенова. Да, жақсы группа. Бәрі өзіміздің Қарылпақ группалар. И одан кейін мен өзім Қаныкөлдемін. Қарылпақстан, Дәли Мамед. Қаныкөл районындамын, Дәли Мамед. Эксклюзивлер кірмеген екен. Болмаса фул сквадын жауатын еді. Жауатын едім, Жасик, молодец. Так, келістіріп транслейтке салып алып жаздың ғой сен, Рамзис па? Виви құрақсан ғой сенен білеме ғой. Біздің районда айттырып отырсан ғой сен мәжбүрі. Жасик яқшы, Сұлтан, молодец. Go. Уже уақыт өтіп кетті ғой, мені сөзге шақыртып отырсыздар жігіттер. Да? Бәрі зор ма? Әмі жайғасық па? Давай. Поехали, let's go жігіттер. Ойын ғой, Жасик, молодец. Да, біздер сөйтіп қолпағылдар ізде ойнаймыз бір-бірімізбен. Кастила. Арсланбек Курет Сети. Да, Курет Ланс. Кәсіміз, KFC деуіңіз керек етті адамларың вообще так. Есінде сразу қалатын. Сары алтын білесің ба? Қанды көлде тұрғаннан кейін мен сары алтынды білмей бола ма? Күйдіргілер. Сары алтынды білмесең бола ма? Туған жерім сұға. Қазір қаяқтасың? Четыре прокил. Давай. Ойын көреміз. Өшіп кеттім. Да, зен жоқ. Так, самолетларымыз ұшуда. 4 Pro. Kill Маластер ма? Да, молодец. Тектері бірде. 24 команда, 67 игрок. Да, тыңдақ ойын болады. Себебі пингі как онша көтерілмейді. Түнгі 12-ден өтті. И интернет жақсыланады. И одан кейін және. И ойыншылар аз болған себебі ойын бомба болады. Так,
Десе. Төрт прокел. Бұлар дуа. Бір-бірін түсінеді менімше. Бір клан игроклары. Жақсы ойын көрсетуі мүмкін. Прокел, ламастар. Бәрі зор. Және кімдер бар игрокларымыздан? Қазір восстановление болады. Бәрі зор. Так. Овер. Картада бәрі енді көрсетіледі. Ред командасы қайда екен? Террор. Город клан Цирка террор. Вообще так оған да күшті игрокларымыздың бірі екен. Тимур, Тияк, Усманов, Цезар. Көрдік қолдарынан не келеткен. Ред командасы. Так. Ред, Конgrats кланас. Жақсы. Тоқнасуы. Так. Ред стяг, бруза. Күтіп алғы болады. Бірақ қашу керек. Оя қашуда. Давай күтіп алған оға да жақсы тактика ғой. Ең жақсы тактика күтіп алу тактикасы. Так. Ең жақсы тактика бұл күтіп алу. Так, көрдік. Минус. Конgrats кланс. Уже біздің сеніп атқан Конgrats кланс игрокларымыз уже нок. Күшілі шығады жігітлер. Бір ойын сенікі, бір ойын басқаныкі. Бұныкі бәрі қырылпа игрокларынікі бәрі бір. Де? Гак, Каплан, Дас, Аура, Винсмок, Дедлес, Кодес. Что там? Варсмор, Тям Хантерс, как... О! Жігітлер, зор жер, зор файт, патчинки де. Біздің четер игрокларымыздың тоқтасуға. Дас, Аура, Каплан, Винсмок. Так, Винсмоктың ойын көрек. Дедлес, Кодес игрока. Минус уже. Капланнан. Каплан не істеп атыпты. Давай. Файт. Түнгі көті. Варсмокер. Каплан. Қызық файт. Сезон істеп атыр бұл жерде. Қызық. Так, слауға. Жақсы оғыры. Позиция иеледің. Сезар, давай айланд бар. Не тупикті ол, Сезар. Давай көрек ойын. Тауына баған айландың жерің еді. Көрдің негізі ойды өкті. 2-2. Мак. Да, бізді ойламағада тағам ойлау қабілеті жүге жоғары бұлардың. Егер достар менен интерес болып көт. Как вот, Темов Хантерс. Қазір 4 кел. Темов Хантерс. Заксой 1 кел. YouTube Сеза 3 кел. Так, вип кланы істеп атыпты. Школада. Бруза. Бірақ мекта тұру кланы. Қарекең, Конgrats. Жақсы игроклар болды, көрдік, білдік. Сен жақта файт. Не жақта файт көреміз.
13 читрали. Чё там? Левинхо. Давай. Кіріп қолап отырамыз. Бурхан, Окес, Рамазан, Нұрхат Бұра. Жақсы. Төртлік. Қарекең. Так, он не істеватыпты. Лут, біздегі көрініп тұрыпты. Так, он айтып сұрайын ба? Ана жерде гранаты. Ана жерде как? Бәрі толсы қоқ. Бірлік каска, бірлік броня. Голографический прицел. Сөйтіп айтып тұра берсең, ә? Так, он ана жерде сондай айтады. Вип қанды көл. Бұлар. Так. Сейл. Окес, Hugo, Капитан, Эдвард. Капитан екен, ә? Зор. Қазірде 13 команда, 38 игрок. Тірі. Так. Ньюкета. Вип командасы. Тұру. Қарекең қоңырат. Ауен арго. Так, бұл жерде жақсы командалар тоқтасуға. Джоза. Time of Hunters. Патчинки демес педі жаңа ғана. Демді жетіп келген бұл игрокларымыз. Как цездан қандай реакция көретпіз? Артефикс болды. Гранат ашып келді. Қашу керек. Да, артефиксам оңай ойыншы емес. Мәді беріп қоятын киллерін беріп қоятын игрок емес. Ол да топ игрокларымыздың бірі. ВСФ командасы 2 нок. Қалай компьютерлерге.
Nurdavlat. 3 noktalarda. Nurdavlatga baylansa hozirgi vaqtda komandasi jengib chiqish uchun. Minus. Jigitlar, telefon qizlarni olmay kuydirib jigitlar. İlk qizlarınızı ayırıp qalınızın ihtimali jo'qori. Davay. Qizlarınız telefon olmay kuydiradi. Like bosib kerak so'ng uchun. Jasik, молодец. Javsang, java qo'y eksklyuzivda. Так, Ramzes. Web, Hanukol, Temov Hunters. Yeler. Fight davom etayotibdi. Kuchli komandaga qo'yam, taktически. Taktik qo'rg'onuvda hozirda. Так. Menimcha, Temov Hunters Zaksoy. Tagash Zaksoy. YouTube Seaza. Nizatlar o'ylashtirib o'tiribdi. Rotatsiya melgastirib o'tiribdi. Mana yoqda qo'ng'irach. Как, Jeni o'zi yetib kelibdi. Sizlarning mana yoqingizda bo'lsa, Temov Hunters bu yoqda web qilni ko'l. Так, Seaza. Zora, bu jursin qat edi o'ylayman. Harakatlarini to'piga urib qo'yib Seaza, Zaksoy. Bu yoqda qarab qarang kengroqqa. Majo. Ne istiyor kerak? Ne isteyecek? Ne istiyor qo'ldan keladi? Majo ko'ramiz hozir. Qarab qarang kengroqqa. Xayr. Как milliy teklar zo'r. Avatar zo'r. FSF klan yurtlarına qarshi. Hozirda FSFda asosiy forma kirayotgan klanning biri. WW Saki o'yinchi hujjati cheater. Azimxon Amangeldiyev, sen cheatersmen va cheaters professorman sonda bir zot bo'lib tursan qo'ya. Kaz 5 cheater nima aytding sen menga? FSF уже ketib qoldi mashinasimen. Majo, zajiming zo'r. Jibber atsan o. One Ninja 2 va Whip hamda Temov Hunters bir-birini kill bergisi kelib turgan joq. Kutuvda, taktik jelasuvda. Tak, bu yerda. Bularda kuchli guruh qisaydi. Zorra Last Hero. Bo'ldi, cheater bo'lsa ko'ramiz.
Сазико читар. Как осуждаю Эблана. Айырдың, брат, жаңа кірдім стримға дейін. Азинжан. Че там? Виптагон. Күтіп алды. Жақсы күтіп алды. Киллерін алды. Енді Зорро. Өзің кланы абырой үшін. Как өзің командасын абырой үшін? Как киллін ала алам ма? Артефиксен. Нок. Артефиксті ойын көрдік. Қандай қарсылық көрсетсем. Артефиксілігін қылды. Jamov Hunters, Заксой. Шүктің бе, Азико. Так, бот болған соң, мені читер дей бермеш. СССР PUBG. Как, ойнап атқан шығар, бәлкім жорасы шығар. Сондай болып тұр ғой. Жігіттер, давай лайк басамыз, жігіттер. Енді кіріп атқанларға баршаға ассалауму алейкум. Біздердің Telegram, YouTube каналымызға подписаться басып қоямыз, Жүйді ол ытымалыңыз жоғары. Группам Telegram каналымыздан парықлы атлары бар. Шетек басқаша. Әрекеш olsun. Английский атамамен көрсет қойпыз. Так. VIP Artifix. 2-2. Тема Hunters. Бұл жақта және 2 дуа. One Ninja мен қарапайым қарекен көрікі Мажо. Атациясын Америкасылар отырыпты. Сіздер PUBG. Ақылыңды айтасаң. Султанбай. Султан. Олай болмайды. Султан, мені кешір. Өстен месемесіңді. Азымжан, береке тапқырар, активсілер, молодец, бірақ ондай болмайды. Бір көп сөз үшін. Сіздер түсінбей тұрыпты. Мен түсініп отырмын, күнімен байқап отырмын сіздерді. VIP Artifix. Шешуші момент. Jamov Hunters VIP. Жаназ как? Jamov Hunters пайдасына. VIP минус. Дуо болса еплеп кетті. Цяза. Jamov Hunters кланы игрушылары. Епледі балалар. Цязада 6 килл. Абуян бірақ қарап. Қарекен. Қандай да? Қарекен қоңырат па? Қарекен қоңырат. Кланы игрушылары жізлер. Так. Как? Машинасын жағыруда. И зонаға бару керек. И уақыт 1 минут. Осталось 1 минут. Давай, бегом на зону. Пошли, братья. Не слышно? Jamov Hunters не сделады. Бірақ басқа жақта да машина көп. Бұлар үшін менімше жыр емес. Кетей басы сетсе болды. One Ninja. Так, Мажон, минус уже. Как там Мажон минусын? Жігітлер, давай лайк басаңыздар. Уже қыздар деген тындырмайды ғой зона кет. Давай, сөйлесек, бүйтек, как? Қыздар өздері алып қашып кетеді. Давай, кайфа жігітлер, давай басамыз лайк. И телефон сіздерді тосыла қоймайды ғой жігіттер. И баспасаңыздар қиын ол шеді. Светом өшіп қалу мүмкін. Wi-Fi өшіп қалу мүмкін. И мегабайт таусылып қалу мүмкін. Сонда проблемалар. Случайлардың бәрі біздерде болып тұрыпты. И қолдамағаныңыз үшін, лайк баспағаныңыз үшін, коммент жазбағаныңыз үшін, жете баспағаныңыз үшін жігіттер. Давай, го, асығамыз. Жеті команда, 16 игрок. 15 игрок, Так. Қарекен қоңырач. Кіріп баруда, One Ninja күтіп алуда, бір өзі. Қарсылық көрсету керек. Жігіттер, давай есетіп қоямын. Баспағалар басып отырамыз.
Так, One Ninja. Как тема Фандерста, как ротациясын амига асыруда. Бұл қарекен қоңырач. Тасқа орылып қалуда. Абен Аргон. Бірақ Заксой. Тоқтап қалды менімше. Иә, тоқтаған жоқ. Цеза. Ол да зонаға кіріп баруда. Абен Аргон. Ізінен қалмай. Бас қазыды, бас. Тоқтама. Давай, килл алу керек деп. Кіріп баруда ізінен. ВСФ села, да, ВСФ села жігіттер. Да, ВСФ-дан тіріме. ВСФ ба? Так, тірі. Конграт eSport ланы игроклары кірген. Пуга. WWS Саги, Мунчо Джета. Конграт клан Сазико. Рома! Қайда деймін, как? Бір Рома деген игрокты өлтіремен деп, как? Өздері минусып кетті жектер. Так. Сонысын ақырын ойлап ату керек та. Романың давно өлетін анық. Бірақ өздерінен қосып өлтір жіберді. Машинамен қосып жарып. Эксклюзив Фьюго. Да, командаласа кірмесем, как өз үшін кіріп атыпты. Капитан. И сөйтіп эксклюзив Фьюго. 21. Қазірше дуо. Киллар саны 0. Так. Ойыншы читер не істейді? Али. Киллар саны 0. Жақын жерде бір өзі. Эксклюзив. Нок. Эксклюзив көргі тарafынан. Тема Фандерс қалай бақылап отырыпты? Цеза. Да, бәрі көрініп тұрған екен. Так, нерге жатып алсаң да сені қарамайды ғой. Саған қарауға уақыт жоқ бұлардың. Давай жігіттер қолдаймыз игрокларымызға өзіміздің. Тағы лобби бола ма? Тағы лобби болады. Буткемп. По кайфы ойнаймыз жігіттер. Ешқандай юз жоқ. Бірақ мынада МВП 60 топыр МВП үшін 60 жігіттер. По кайфы. Әркім өзінің абыройы и басқа да. Өздерін көрсету үшін, бір-біріміз танысу үшін жігіттер, араласу үшін как ойналып отырыпты. И РП керек дегендер телеграм группамызда 100-дан қосасыздар, бір номерге ие боласыздар, ие боласыздар. Өтімалығы қанша номер алсаңдар сонша өтімалық жоғары. 10 РП ойнатылып жатыр. Егер 5 номерден 5 РП шықса, сіздігі бұғаны. Соның үшін бомба. Фул. Бір апте уақытыңыз бар жігіттер. Ешкімге қарамаң. Давай, қоса берің. И 7 күн как асықпай, күнде 100 қоссаңыздар ам жігіттер. Вообще так. 100 адамнан қоссаңыздар ам группамызға. Уже 7 мүмкінет пайда болады. Вообще так, уже городел аласыздар, да, жігіттер? Бар РП-ны. 2 РП толуам жоғары. 7 өм түсіп кетсе, почти 7 РП сіздігі. Ерен Мирамар. Жіберек ұсыдан кейін. Ам ұйқылап отыр ғой. Давай по кайфу, Мирамар ойнаймыз. Бас жаққа түсіп кеткендер болса, қарамаймыз, сразу тоғысамыз, сразу кіреміз. Жігіттер оған дейін бомба қалып, екінші, үшінші аккаунтымыз болса, телеграм аккаунтымыз болса, давай, Google аккаунтымыз болса, давай содан кіріп лайк басып қоямыз, бомба қалып. Бас жақтағылар, абырой деген как мынандай. Өзіне ауыз бірсек зор ғой жігіттер бұлар деп, біреулердің көкілері көтереді екен ғой деп. Қайран қалсын басқа елдегілер. Как? Өзбектер көп ететін жігіттер қарап отырып. Қаралбақларда актив бар екен ғой деп, стримерлер как? Бар екен ғой деп. Ертең басқа да стримерлер шықса, қоллап барамыз бұларды да. Міне, стримерлер қаяқтан шығады? Осы прагымыздан шығады жігіттер бәрі. Өзіміздің как ауыз біршілік, міне, қоллап атпыз.
көрсетіп беріп жатырмыз. 3 команда. Bir duo. 3. Ya 2 соло, ya. Тема фантаси группы Заксой. Lil Pump Ruza. Және Каптайн hamda Excel Hugo. Енді Hugo алып кетсе жігіттер, эксклюзив кланына жазыламасында қалай? Как? Энкас PUBG. Үмет рейд бар. Рахмет PUBG. Салам жігіттер, қалайсыздар, амансыздар ма? Конграт. Так, ну-ка, киберспорт па, e-спорт па? Қайсысы? Молодец, қайсыңыз болсаңыз. Просто так қызықтым. Удачи. Топ пралға. Қайсы клан игроклары жақын? Капитан, X-тен клан қандай? Hugo, Lil Pump тұнок клуда. Да, толшын тауды, е? Граната как үстіне келді, жарылды, өлді. Давай және, Тема Фантер Заксой. Так, Заксойдан ойын. 7 кел команда сабында. Өзінде 1 кел, эксклюзив. Hugo, так бұларда. Дуа. Менімше оларда 30 өтімалық жоғары. Hugo, эксклюзив. Excel игрока. Санук буткемп болады менімше. Да, буткемп, санук болады. Че там, Ревенхо? Читің пайда бермей қалды ма? Как? Тортикспен бақылауды бәрін. Бірақ таба алмай тұрыпты. Жава жігіттер жазып қолап отырайық. Менің де как сіздер как сөйлемей отқаныңызға менің де ұйқым кеп баратыр жігіттер. Есіне отырыппын бір қарасам ау деп. Давай актив боламыз. Қайсы команданың фанатым жігіттер? Қайсы клан игроклар топ? Читсіз ойнап атырман ғой. Мен алда жасам ба? Так, дуа кіріп баруда. Бірақ бір турсызға тұрыпты ғой, Заксой. Атсаң сенікі ғой. Давай қарекең фамилий топ екен жігіттер. Да, қарекең фамилийда топ. Давай жігіттер, қайсы клан игроклары топ қазірде. Қолап кетейік, қолап отырайық. Және читтер бар ма не сонда? Да. Как? Үммейда деген бан алды ғой өткен ойында. Да, молодец. Айтыптың ғой, авайлай берін деп. Буткемп, содан кейін. Энкес PUBG. Да, содан кейін буткемп, жігіттер. И топ алу үшін. Жақсы, тандем. Эксклюзив Hugo. Так. Енді сонда эксклюзив клан игрокларына жазыламасында бұл килді, бұл топта. 5 келмен. Hugo. Дуа кіріп, топта алып кетті. Молодец. MVP Hugo. Тема Фантers, как bu yerде 7 кел. Сяза. Егер Заксой кеп топта алып кеткенде, Сяза MVP есі болар еді. Читрали, как бұлар 3 кел, 3-ші орындалар. ФСФ. 9 кел. Болады. Қарекен қияр. Абуен как тұржу. 4 кел.
Бұлар 2-3 кел Конрад Кланс. Окес 1 кел. Веб что-то не болып кетті. Веб 4 кел. Ютуберлер 1 кел. Рихам Едетяза 3 кел. Тежматов Надолет Кермажер Веб Султан Мирамбек 6 кел. Життер Леон Бонес Райт 6 кел. 1 кел Глаб Тез Хусер. Каплан Ламберс Тайм Аурада Винсума 2 кел. Ред 3 кел. 0 Гейм Оверлер. Ньюкета Конрад Кланс 1 кел. Көрдік 4 Pro 1 кел. Hugo Sela, да, Hugo Sela. Вообще так топ игрок екен. 0-0-0. Туран. Яна Фокси. Hugo 5 кел. Топ 1. Зор. Ең көп кел қылған игрок YouTube Цеза. Темов Хантерс игрока. И Бонес Пандай деген игрок. Ең жақсы игрок екен. Спасений 3 мәрте. Так, құтап қалды ма? Эксклюзив Hugo. Последний кровь, последнее уничтожение. Ақырғы қантөгіс, ақырғы килл иесі. Эксклюзив Hugo. Да, молодец. MVP эксклюзив Hugo. 5 килл мәсірі. Анық қой, екінші игроғы 0. Давай жігіттер, қолдап отырамыз. Өзіміздің игроклар бәрі. Жігіттер, қой жазамыз. Bootcamp или стримді омен қыламыз ба? Давай қолдап отырамыз. Давай дауыс. Bootcamp ба? Ұйықлаймыз ба? Жігіттер, ешкім как? Ешкімді. Дивизионы жоқ қой, мен дивизионы как? Көрмей атпан. Харекет көрмей тұрпан ешкімнен. Давай. Активлікті көрсетейін ғана, жігіттер. Актив. Қандай активсіздер ма? И мен құрыдан құры сөйлеп, құрыдан құры отырғанның пайдасы мәнісі жоқ шығар. Естерді, как актив болмасаңдар жігіттер. Активсіздер ма? Ұйықлап қалдық па? Давай, Bootcamp па. Bootcamp'ке желание қалай жігітлер? Давай, Bootcamp. Сен модерсің ғой. Давай көреміз жігітлер, Bootcamp'ке желание қалай? Давай активті көрсетеміз жігітлер. Қарылба керек қой. Bootcamp ойнаймыз ба жігітлер? Дауыс, давай. Ман, юз саласыз ба енді? Да, юз саламыз енді. Гроч. Hugo сен ба? Эксклюзив игрока. Так, сен юз керек па? Ең арзан там кез. Темор, PUBG. Давай, Bootcamp басайық. Темордан ұсыныс келіп атыпты Bootcamp деген. Давай және. Бір 20 юз болды. Кешегі менен. Да, гроч. Так, бүгін кешке кіргенде кәкісі өзіміздің баларсы. Емасырге ертеңгі мен қосып, кешегі мен қосып бәрін салып берем. Да, көрдік. Эксклюзив. Туап, Бахадыр, Ерангел. Ава мен. Молодец, Bootcamp. Давай, Bootcamp. Ерангел. Неге Ерангел өзі Bootcamp'ке адам толмайапсыз? Бахадыр. Давай, Bootcamp'ке. Реакция шомып келгенлер жігіттер. Өзі Bootcamp'те белгілі болады. Ол өзіміздің прақлардан вообще деп басқаша. Басқада звездалар көрінеді біздерге келіп шығады. Bootcamp деді. Давай. Go Bootcamp. Рахат Абдукаримовтан нам келіп атыпты дауыстар. Және жігітлер. Прак бола ма? Прак таусылды. Пак енді Урфат. Bootcamp жігіттер. Дивизионе көрім кеп тұр. Жігіттерден Bootcamp. Жігіттер, давай Bootcamp. Вайдла Ниетбаев. Что там? Вайдла.
Давай жігіттер, енді кіріп отқанлар. Біріншіге ассалаумағалейкум. Давай буткемп. Давай балалар, күтіп отыр. Команда дайын. Команда емес, дуо қылайық, иә? Дуо зор, менімше. И бір сенің адамыз болса болды да қасыңызда. И команда болса керек. Басқаларда команда жоқ, қиналып қалды ғой. Одан кейін реакция болды ма, одан кейін. Елем, солай деп отқан жоқпыз. Давай жігіттер. Актив, так, дивизионе көрсек жігіттер. 4-5 игроктан көріп тұрпа мен. Буткемп деп тұрғанда. И уақыт аз қоямыз, сірат тез басылып кетеді. Давай. Да, буткемп дуо. Кеттік дейді. Кеттік. Молодец. Бойдыла, буткемп. Ерекеден әнге өтіпті кетек шешілеген қой. Ереке, молодец. Так, жігіттер. Так, міне. Санок. Сәрден, как мындай. И мен келем, міне. Жігіттер, давай кіреміз. 2 674 40-71. Давай буткемп кіріп отырам. Сес. Буткемп. По кайфу, жігіттер. Давай жігіттер, қолдау көрмеппен, актив көрем жігіттер. Дивизионе көрмеппен мен, дивизионе. Бұл жерде бәрі қарау баг емес пе, жігіттер. Так, жеті қыламыз, е. Так, қайсы клан игрокларға туап. Так. Буткемп, жігіттер. Давай тез етеміз. Мен де крынса шығарып жібермейсіз қой. Я, ойыншыға кір, давай. Кіре бер. Давай, 17 игрок. Бізге 17, как 10 игрокам жетеді буткемп үшін, жігіттер. Ауызданатын уақыт келді. Хуршид Сабуров, молодец. Обрат Адуши, да. Олайтын уақыт келді ғой, жігіттер, қарпақ игрокларын. Қарпақтан стримерлер, как қарпақтан кейбір игроклар шығатын уақыт келді. Так. Күтіп жүре берсек болмайды. И қазір уақыты соны. Давай. Қолаймыз. И өзіміздің игрок бәрі. –
Bootcamp по кайфу жігіттер. Реакция көреміз ешқандай, бірақ Bootcamp'те жігіттер қасиетті ойнайсыздар, реакция көрсетің, өзіңіздің ойыңызды көрсетің. 5 сатқа берілмең. Топ қоямын, қызықпасаңыздар болады. Киллге қажетіп четке өзіңіздің ойыңызды көрсетсеңіздер, одан кейін жақсы ойын как топтан болады өзі. Bootcamp'тің өзі сондай техникасы. Одан кейін жігіттер Bootcamp'те ешқандай юз жоқ. Праг емес бұл. Просто кайф ойналып отырыпты. Реакция көрсетіңіздер жігіттер. Реакция кім шолып келді? Так, дуо, ПСФ, Time of Hunters. Так, қайсы кланлар? Тандем қыла алады, игроклары. Конграт кланс бар. Қарекен Family бар. ВСФ. 126 бар. Red дуо. Кузер. Да, это не команда. Rage. Так. Жігіттер, одан кейін біздердің YouTube каналымыз ынтымақтылығы жоғары. Давай лайк басып, подписаться басып қоямыз. Я. Жиырма 9 игрок. Вообще так қазір соның өзінде жыбырлап кетеді. Bootcamp үшін 29 игрок. Жетеді, я? Бірақ уақыт, 3 минут уақытымыз бар. Көруімізге болады. Мен ешкім шақырмаймын. Мен друзьямда адам көп. Бірақ өзіміздің ішіміздегілер жетеді. Подушші. Ютубта қарап отырғандар жетеді сол. Давай жігіттер, движение көрсетеміз, әрекет көрсетеміз жігіттер. Давай, ютубтағылар жігіттер, лайк басып қала, лайк. Сөйтіп қолдап отырсаңыздар болады. Біздерге үлкен, қошеметті үлкен қолдау болады біздер үшін. Қаралбай игроклар үшін жігіттер. Үлкен жақсылық қылған боласыздар. Так. Давай, Bootcamp. Уақыт 1 минут қалды. Отыз бес, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26. Он үш, 12, 11, 10. Так. 30 игрок қазірде бізде. Бір минут. Посланды деген хабар келіп отырыпты. Так. Мен жайғастық деп ойлаймын жігіттер. Тез файт басылайым кетеді. Сондай бізде алып беру керек етеміз. 17 команда. Неше команда болды? 2 игрок, как неше игрок? Меніңше 19 команда. Примерно. Давай, удачи жігіттер. Үміт. Машинізге.
Неше дуа білмеймін балады. Неше дуа, қандай дуа? Убайдулла Нетбаев. Го! Так. Давай, жігіттер. Дивизионде көрсетеміз. Қолдаймыз, лайк басамыз, подписаться, коммент жазып қолдап отырамыз. Сіздердің қолыңыздан келеді ғой. Қол ұшында тұрған зат. Бір ғана лайк. Даурман Аямов. Ассалаумалейкум, брат. Біздерде команда бар. 5 легион пракларда қатынасақ қалай болады? Мына жерде 1-2 таныс командалар бар екен. Біздерде біледі. Дарман Аяманов. Соны ешкімде соның шарт емес, бұл сіздердің прагыңыз. Келіп ойнайсыздар, актив боласыздар. Сіздердің аватарыңыз нелерге жазылады, ілдіріледі, превью қосылады. Сондай. Осы сіздердің активтігіңізге қарайды. Кім келіп, кім кетті, әмме үшін можно. Әмме үшін мүмкін. Дарман Аяманов. Кел, қосылып біздермен ойна. Ол өзіңнің қолыңда. Кел, біздермен аралас. Актив бол. Так, бәрі буткемпке сәкіруде. Еш игрогымыз шетке түскен жоқ. Так, мына жыбырлап атқанның бәрі қаралпақ игроклары. Менімше Думан ба, как еңізінде кетіріпті. Молодец. Так, беймері. Жігіттер, бір-екі танысып біледі, анда мұна, как ондай сөздер керек жоқ, себеп. Ойбо, мұнан бәрі біздердің керек па? Танысыңыз болса, шақырыңлар. Ойнаймыз, осы жердеміз, жігіттер, әмеміз. Бірге ойнаймыз, араласамыз. Мияқта топ игроктың бәрі. Қалпақа белгілі игроклардың бәрі осы жердеміз, жігіттер. YouTube Цеза. Часик много туде. Тема в Хантес игрока. Нок. Часик не істеватыр. Но қазірде. Минус. Ред. Тияк. Нұрғат Про не істеватыр. Дробовик қолда. Киллар саны 2. Команда есабында. Давай, жігіттер. Так, кімнен? YouTube саясы кеп қалды бұл жерге. Давай. Так, тема в Хантес игроклары жақсы ойнады. Ұлық керет. Тема в Хантес игрока саясада 4 кел. Фул кіріп баруда, бірақ ВСФ игрокларым қарап тұрмайды. ВСФ және ВСФ арабскийлердің қайда. Кинг не істеватыр? Тима, Арслан, 5, 7, Вали. ВСФ Боа. Қайттан бола ма? Қайттан болады. Сіздер актив болсаңлар. Сіздер дивизионды көрсетсеңдер. Мінез көрсетсеңдер, жігіттер, бәрі болады. Давай біздер тұрмыз ғой деп. Так. Сувек Кинг. Бәрі нок. Киллердің алуына болады өзің киллеріңді. ВСФ Боа. Кинг. Арабский. Минус. Хусер тарапынан бір өзі.
Киллер'dan отырыпты 1 kill. Қазірде. Так. Team Alliance. ФСБ. Қазірде как 6 команда, 8 игрок, я? Жатуда 2 игрок сыртта. Айланып жүр, айланып. Да, айланып жүріпті. ФСБ. Пинг зор. Стрим уақытында как қазірше 40-44 зор болады. Көстемесін. Бірақ өзім как паблик басып көрсем жетір. 20-24 и максимально 28 болып тұтты. Зор, Қарылпақстанда сондай пинг. Міне, 32 жігіттер даже. 36. И мен ставление 8 мегабайт и стрим үшін кетеді. Секундына. Качество үшін. И одан осқан. Міне, 36 пинг. Так, ВСПБ. Хузяр. Не сделать. И одан да бөлек игрокlarımız бар ма не? Да бар. VIP прям здесь. Силовый. Не істеуіш бұлар. Бір-біріне сен паған шетке түсіп кеткен. VIP прям здесь. Пинг. Панда. Бізге қызық емес. Сөйлегі файт алсалса болды жетер. Арслан. Так. Хусяр. Хусярдан ойын көрсеп болды. Аржа керек емес жетер. Кейін ойында басқамыз керек. Сен шитер емессің ба, Хусяр? Сразу прицелда бар басына қадады ғой. Минус. Енді Арслан қарсы. Минус. Болды. Бірақ. ФСПБ мен Шитірғали килар жаны 5 кил. Біздер буткемп деп кездесік. Балалармен Шитірғали 3 кил. Көрдік. Как екі жастан дем болды. ФСПБ мен Шитірғали. Шитірғали дегені біздің модер. Левинхо. Так. Давай. Не істейміз жігіттер. Және ме? Тамара Дохофарова читер малайкасына кірісе ана. Мұны как болмайды жігіттер, бір ойын үшін олай сөйлеуге. Бір ойын ғой. Енді кірсең ойын болады. Братан, қашан ашасаң лобби. Құралы жақсы Мұратова. Давай актив көрсетеміз. Жақсы Мұратов. И как лобби, как
лайк, подписаться, бәрі затын басып тастаймыз. Актив көрсетеміз. Мінез көрсетеміз, дивизионде көрсетеміз. Давай. Кеттік пе, буткемп. И буткемп қанша адамға керек қазір? Қанша адам ойнаймыз деп жатырыпты? Мен сразу ашып жіберемін жігіттер. Ұсыныс болса, бәрі зат болады. Как сұраныс болса. Жігіттер, давай сұраймыз. Біздің группа дайын дейді. Құрал жақсы болып жатыр. Давай. Болды. Дайын болса. Го, давай. Султан, Абдамар Абдугафаров, го. Молодец. Так, Жасиптен го отырыпты. Давай. Кірем жігіттер. Міне. Жігіттер, дивизионде көрмеппін, лайк көрмеппін. Және лайк. Бұл қарпақстан кейбір еурокларының өзі үшін жігіттер жәрдем қылған боласыздар. 683 1321. Брат, модуль берсең береміз. Ертең как ертең актив бол деп сразу саған модуль беріп жіберем. Жасик. Сен так Жасик қара бір кірдің бір шықтың как не тынбайды балар модульдегілер. Брат, друзьяңды бәрі шақыр. Давай шақырам қазір. Шақырған жоқ амса. Так.
Так, бәрі саз ба? Давай жігіттер, лайк. Құрал жақсы баратын 4 адамдық қойса, 4 адамдықтан по кайфы, қалай кайф аласың жігіттер? Болмайды ғой олай. Так, жігіттер. 7 игрок. 1-17. 2-2-2-2-2-ден болатыпты дуа. Давай енді соны солы қыламыз, ә? Актив төмен. Каками ұйқылап қол жігіттер. Виспанда. Кувер банда. Виспанда, но банда, ә? Сувекинг, шарзать, хусар, читергали. Так. Актив. Әмесі зор. Просто так жігіттер енді солы қыламыз. Так, міне. Болды ма? Қарылбақсының бәрі мен друзьям деген ғой, жігіттер. Я? Ана, как өзінің рейтинг бар ғой, Нукус, анау мынау. Нукус район, как Қарылбақстан, бәрі заты рейтинг болса. Сонда үйірклардың бәрін мен таниман ғой. Мен друзьямда бар бәріне. Кеше бәрі бір қарап шығым, регионды өзгерттім. Бәрі так тұрды. Солай. Ай, жолы. Пак, 12 игрок. 1 минут, ә? 1 минут ба? 1-17. Болды. Кеттік. Бір тез көзі жүріп кіріп қоя өзлер, бір оны босып қала қойған екен. Тілдің себі шығып кетті жігітлер. Тілдің себі шығып бара тұрға. Шаршадық па не? Яғы шаршамадық. Сізден қолып шаршамаймыз. Сіздер қолап отырсаңыздар. Давай. Тез алып сөз. Так. Так. Бомбес игрок. Соло.
Bootcamp. Так. Так, ОСПБ. Bir ғана қате қылса болды, кетеді бары, иә, жігіттер. Давай. Evil not evil игрока Санчо. Катаем PUBG. Ё-моё. Точка. Bir, екі, үш, төрт, бес. Ал картамызда 7 игрок қой.
Рамзес, что-то не шаршадың ба? Так. Так, короче. ВСФ, Эвилон, ВСФ. Туап. ВС App. Бо. Енді Хусер. Қарекен болмайды олай. Қарекен қоңырат. Төрт игрок. Қарекен қорқылды. Ебізерге су 2 атса болды. Болды. Одан артық керек емес.
жігіттер буткемптіңге по реакция как кіріп түсіп атып шықпаймыз ғой. Осы. Қойыңа буткемптен шығып кеттіңіз ғой. Қаш Мирамар өтіп кете қойыңыз. Жігіттер, болады, сөйлесем жігіттер. Баршаға үміт, баршаға рахмет. Бұл үшін стрим зор болды. Стрим бомба. Как? Ертеңге көріскенше, жігіттер, ертең бастаймыз ертең. Тұдайым, как одан практы алдым тұдайым, и практан кейін буткемп. Практың өзі орны басқаша. 9-дан бастап прак. Баршаға үміт, жігіттер, телеграм группамызда адам қоса берсеңіздер болады. Уже 100 адам қосылса, бір номерге ие болса, бір номерде как қанша номер алсаңыздар, сонша AirPods ұту мүмкіндігі пайда болады. Жігіттер, сонша асығамыз, уже арқайым болып қоймаймыз. Сіздер үшін бір апта фул уақыт бар. Мүмкін күнде бір орнына елесеңіздер, бір номер алып қойсаңыздар күніне. Жақындарыңыз қосып берсем болады сол адамды. 100 игрок қосасыздар. Сразу сигрен тастайсыздар еместерге. Болды, бірінші номер сенікі, 5-ші номер сенікі деп как өзім айтамын. И жаңа жылға өтіп кешесіз жігіттер, стрим қыламыз, ярым сағат или 1 сағат. Сол кезде кімге түсті, соны білеміз. Соны құттықтаймыз 10 ярыққа. И болмаса как жігіттер, вообще так актив тынбай айтқан болсаңыздар, группаға адамға көп тастасаңыздар ғой, вообще так тындырмай. Және қосамын 10 ярыққа үстіне. Қалесеңіздер. Сол үшін әрекет етіп қоя береміз жігіттер. Го. Қарап қосылар жігіттер, молодец. Вообще так және бола ма? Және уже болды, ұйықтау керек. Жігіттер, 1,5 сағат. Баршаға рахмет жігіттер. Бұлар үшін бәрі зор. Го. Ертең кешкем жігіттер. Ертеңге осындай актив болсақ, бәрі зор.